Ата ана бала арқылы өзінің арманын орындауға тырысады. Ата ана баласының қате таңдауы, ұнамайтын мамандыққа бару, сол сәтте қолданбаудың зардабын өмір бойы шегеді. Сен кебап енді балам, қазір сен біз базорға жүрме десең, анау онсыз да жүкпен жүр ғой, ауыр жүкпен жүр, сосын сен келіп тағы жүк дейсің ғой. Мәсаған енді әке шешеңнің ақ сүтін ақталып. Анау университетке, мынау университетке, мынау маманы танады, ананы, мынау сияқты барайын, мынау барайын, анда барайын, мына қаншама стресс та. Оқудан шығайын да, барып жұмысын істей берейін, бірақ ешкімге айтпаймыз оқуға шыққанымды. Мені Алматыға ауысып кетті деп айтамыз. Бәріне сәлем, құрметті оқушылар, ата-аналар, біздің көрермендер, кім көріп отырса, бұл ОБТ жайлы подкаст. Дәлірек айтсақ, ОБТ және менің тағдырым. Бүгінгі подкасттың тақырыбы. Подкастта бүгін бізде қонақта топ эксперттер таныстырып өтейік. Бірінші, уақытты дұрыс пайдалану, оны дұрыс жоспарлау, коуч, эксперт, сен кітабының авторы. Кеше ғана біз 10 кітап біздің оқушылар арасында ойнатқан едік. Менің сол жағымда Азамат Скаков. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Рахмет. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Тамаша. Бізде келесі Қазақстандағы номер 1 отбасы психологы. Кезінде 3000 теңгеден басталған, қазіргі ставкасы, оның личкасына жазып біле аласыздар. Кез келген психологиялық проблемалардың шешіп беретін біздің ағайымыз Ержан Мырзабаев. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Рахмет. Және физика мектебінің негізін қалаушы, кеше ғана өткен ОБТ конференциясының ұйымдастырушы, сіздердің сүйікті ағайларыңыз Нұрболат ағай. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Және осы подкастты жүргізіп, осы кісілерге чуть-чуть мешать етіп отыратын ОБТ-ны 3 рет тапсырған. Так что менен де бірдеңе аласыздар. Есімім аңсаған, стендап комик. Бәріне сәлем, біз подкастты бастаймыз. Сіздерге пайдалы ақпарат береді деген үмітпен. Қош келдіңіздер, ағалар. Қош көрдік. Рахмет. Бүгін бізде кешегі конференцияның жалғасы деп есептей берейік. Өйткені кеше конференциядан алатын нәрсе өте көп. Оқушылардың бізге берген бэкграунд ма, фидбэк ма? Ой, күшті андаймдай жаттап алатын, соны күшті качественный түрде түсіріп алайық деген ниетпен бүгінгі подкастқа жиналып отырмыз. Жалпы ОБТ жайлы мен ОБТ-ны баяғыда 11 класс тапсырғанда болды, енді жоламай шығамын деп ойлағам. 10 жыл өтті, әлі осы соны әңгіме жүрміз ғой. Так, бізде қазір январь, февраль бітті уже, 2 ай қалыпты уже. 2 айда март, апрель, май, март, 3 ай. Уже басқа сабақ таңдап кету дейтін бұл уақыттарда болмайтын шығар. Сондықтан таңдалып, дайындалып жүрген оқушылардың сұрақтарын алдық, примерно бір. Солардың ең қызығынан бастасақ. Сосын әрі қарай уже еркін форматта бірінші сұрақты қарап аламыз да, сосын әрі қарай өзіміз ұра береміз деген ойда. Кеттік. Бізде бірінші сұрақ мынандай. Қайсысын қойым? Күшті біреуін қойым деп тұр. Міне, тамаша. Бірінші сұрақ, мектеп тарапынан, ата-ана тарапынан қысым болған кезде балалар не істеу керек дейтін. Бізде де баяғыда класста бар еді. Атам чисто папа мамасынан қорыққанынан оқитын ғой. Негізі өзі басқа мамандық таңдағысы келетін, бірақ грантқа түсуім керек, мен физикада көп грант дейтін бар еді ғой, біздің кезімізде. Сөйтіп, әлі бар ма? Сөйтіп ұрысып болды. Ертең сен ата-анаң шақырамын десе, анау не істерін білмей қалып, болды апай оқиын, келесінде 10-нан асырамын деп сондай қысымдар болатын. И плюс мұғалімдерден де қысым болатын енді ғой. Баяғыда бізде қазақ тілін төмен алып қалма, жанын шығарам. Бізде мынандай нәрсе болатын. Физикадан басқа сабаққа ауысады ғой. География таңдағым келетін деген кезде. Таңдамайсың сен география деп. География мұғалімдер. Сен нең таңдағын? Ол кісілерді түсінуге, ол кісілерді аз бал алатын оқушыларды алғысы келмейді ғой. Бірақ сондай болатын да, бүйтіп баланың бетін қағып жіберетін да, сен басқа нәрсеге таңдады, бір-біріне пихать ететін, аз таңдайтындарды. Ал жақсы оқитындарды сен физика таңдайсың ғой сен, химия таңдайсың ғой деп өз-өздеріне тартып ала беретін. Бізге ешкім таласпапты сол кезде. Осы қысым бойынша енді напряг дейді ғой, напряжение дейді ғой. Өйткені уже осыдан бала дым білмей, потом депрессия басталады. И біреуге айтайын десе, атанаң сөйтіп напряжение бастаса, сен подругаңа айтасың, подругасы может даже
оны да қысуы мүмкін, или ода басқа бір свободный болуы мүмкін да, типа өзі біледі, и сол ойбу анау андай таңдап жатыр, мен мынандай таңдауым жоқ деп күйзеліске кіріп кетуі мүмкін деген сияқты ғой. Сол туралы бір екі лайфхактар болса, оқушылар бүйтіп вот осы ғой деп, немесе сізде осы подкастты мамасына көрсетеді да, міне мама деп 15 минуттан кейін мамасы таңдай бер географияңды дейтіндей. Сондай бір лайфхактарыңыз болса, бірінші психолог Ержан мырза сізден бастайық. Бірінші Азамат мырзадан бастайық. Азеке алыстан келген қонақ бізде. Болды, Азеке. Қонақ ретінде біз енді местіміз ғой, жердеміз ғой. Азеке бірінші сөз психологиялық. Бірінші мәселе тек қана психология емес, мен ойымша өмірлік бір тәжірибе бар, көзқарас бар, опыт бар, өзіміз тапсырғанбыз, оқушы дайындап жатсыз, ата-аналардан таныс болуымыз мүмкін ғой, поэтому менде сондай қызық болды. Мен мектепте физик болғам, физик олимпиадчик болғам республикаға дейін. Содан кейін өмір бойы бүкіл сабағым 5, тек қана қазақ тілі 4 менде. Өмір бойы. Содан кейін 11 сыныпта ұстазым келді маған. Азеке, сен мұғалім болуың керек деді. Жарайды аға деді. Физикадан мұғалім болайын. Сосын Оксфордта жоқ, сен қазақ тілі әдебиетінен мұғалім боласың дейді. Мен енді айтайын дедім, өмір бойы физикада олимпиадчик болса, значит физикадан таңдауда проблема болмаған шығар деп, қалай ол? Содан физикаға дайындалып жүрмін. ОБТ-ға 2 ай қалған. Физикпін мен. Содан кейін енді менің бүкіл нем маған отбасым андай банкир боласың деп күтіп жүр бәрі. Инженер боласың бір жерде деп ше. Әрқайсысы әртүрлі мамандық болады. Содан айттым, ой аға болғай болады. Не үшін қазақ тілі? Қазақ тілі әдебиетінен еркек мұғалім Қазақстанда аз дейді. Сен алып шығасың дейді. Жарайды. Ұстазым қатты жақсы көремін. Шынымен аз, иә? Аз. Ешкім мен істегім келді. 5 әйел мұғалім болса, бір еркек па, сондай примерно. Мен жұмыс істеген жерлерде примерно. Бізде болмаған екен даже еркексіз болмаған даже. Айтқанын істегім келді. Содан кейін үйге барып айттым. Пап, мен мұғалім боламын. Өй, мұғалім боламын дегеннен кішкене шу басталды. Қаяқты мұғалім сен деген? Біз деген президент болады деп жүрміз сені. Әулеттен бір не шықты ма деп едік деп. Сонымен қазақ тілі әдебиет деп едім. Біздің әкеміз ана патриархат үйде. Сосын әкем айтты, бұл тақырып ашылмасын үйде деді. Бітті. Анау нүкте қойылды, жаман нүкте қойылды. Ашылмасын ба, оны бармайсың ба или бармайсың? Бармайсың. Бітті. Енді қайтып келуші ма бұл тақырыппен. Содан мектепке бардым, осыны айттым, ағай осылай дедім, әке-шешең шақыршы деді. Әке-шешем шақты мектепке. Завуч ана кісі. Мектеп кіріп кетті, мен қашып кеттім. Жана ғана жақта жүрмін. Өздері төбелесе берсін. Мұғаліммен төбелесе алмайды ма, бірақ мұғалім тыңдап шыққан кейін басын жаны шығармын. Иә, сондай. Шықты, әкем шақырып алды, бардым, айтты, сен өзің мұғалім болғың келе ме деді. Иә дедім. Болды онда, жолың болсын деді. Сәттілік деді. Одан кейін дайындалдым. Сөйтіп грантқа түстім, болады екен, енді қатты да қиын нәрсе емес қой. Бұл жерде менің нем одан кейін 9 жыл мұғалім болдым қазақ тілі әдебиеті бойынша. Еште бір андай не болған жоқ сияқты, қиындық болған жоқ сияқты. Магистратурасын оқыдым соның. Андай жоқ па андай жаратылыстану мышление, гуманитарный мышление. Сіз жаратылыстан келіп қалай әдебиетші болдыңыз? Сол. Иә. Біз обычно адамдар шектеп тастаймыз ғой. Ойбай, тек қана сен жаратылыстан таңдау керексің, сен гуманитарный, сен мына жаққа өтіп кетпе, сен мына жаққа кіріп кетпе. Өмір бойы физика оқып, басқа жаққа алып кеткен. Әдебиетке кетіп қалғанда. Иә. Қыз не айтады? Мен әдебиет таңдап жүріп, физикаға кеткен. Тағдыр деген шок. Это қызық. Сізге кім әсер етті? Ладно, мұғалім бас айналды жүріп. Тоже мұғалімдер әсер етті. Мұғалімдер әсер етті? Физикаға бар деді ма? Жоқ, физика бар деп айтқан жоқ, но бір өмір тағдыр сылаған негізі. Жазыстырасыз, қызық бола тұрмаған негізі. Сосын жаңағы не айтыпты сонда ата-анаңызға ойын ауыстыратындай мұғалім? Білмеймін. Ақша берсе. Сұрамадым бұл кезде. Взятка берген баланы жіберсін. Түсіндірген шығар енді болашақ не деп. Одан кейін нелерге қатыса бастадым. Неше түрлі жаңағы ОБТ-ға қатысатын, мені райондық не болады, ауылдық жиналыстар болады, қазақ тілі әдебиетіне қатысы барлар жерге жүгіре береді. Тек қана қыздар. Бәрінің қызығы мұғалім де әйел адам ғой. Кірем ғой, бәрі мені тыңдайды. Сен қалай сонда сол жаққа бардың деп. Кейін оқыдым, енді мойындаймын. Маған тіл күштеді. Ана морфологиясы бар, жаңағы фонетикасы бар. Соны бүйтіп жіктеп түсіндіру қызық маған. Әдебиеттен отырып жаңағы әдеби тілмен қиын еді. Бірақ енді істедік. Сол кезде маған үлкен бір көмек болды. Әке-шешемнің балам
шап деген ой, енді былай тырнақшаның ішінде, иә. Шықты, сен өзің бол, екеуі де тұр алдымда, мен қорқып тұрмын, әлі есімде, тура мектептің ауласында тұрмын. Қазір енді бір нәрсе болады ау деп тұрмын. Сонымен әкем қарады да, сен шынымен өзің мұғалім болғың келе ме, саған қызық па деді. Иә дедім. Жаңа миссияға тойбағанмын мен. Ұлтыма пайда тигіземін деген, иә. Сосын иә дедім. Болды онда. Жақсылап тапсыр. Батамды бердім деді. Сол сөз маған қатты көмектесті. Одан кейін грантқа түстік, не болды, иә. Енді мен ойымша осы маңызды сияқты. Әсіресе сен ұбт-ға 2 ай қалған ғой. Сен кебап енді балам, қазір сен біз базорға жүрме десең, ана онсыз да жүкпен жүр ғой, бір ауыр жүкпен жүр ғой, бір ол өмірінің тағдырының бір бұрылатын момент сияқты да оқшыға. Ауыр жүкпен жүр, сосын сен келіп тағы жүк дейсің ғой, мәсаған енді әке-шешеңнің ақ сүтін ақтал деген сияқты. Онан сайын езіліп кететін сияқты да. Менің ойымша әсіресе 1-2 ай қалған кезде ата-ана тарапынан тек қана қолдау керек сияқты. Мама не таңдаса да. Иә, балам, сен тапсырып шығасың, уайымдама, білімің бар, мен сен үшінмін ғой. Мына жерде мұғалім мен мектеп балаға қысым көрсетіп жатыр ғой. Мектеп қолдамайды, ата-ана қолдамайды. Сұраққа келетін болсақ, және бұл жерде шын мәнінде оқушы үшін өте қиын. Мына подкаст көріп жатқан ата-аналар, енді мұғалімнің мектептің интересі белгілі. Олар өзіне сай орталама балсай, грантқа имиджді құртпау деген. Имиджді құртпау деген. Әр баланы жеке-жеке бар қарамау мүмкін. Бір мектепте бір жылда қанша 2, 3, 5 класс бітіреді, 100 түлегі бар. Қайсы біреумен айналысып жүреді. Бірақ бір ата-ананың бір баласы бар. Мектеп 100 түлекті шығарғаннан кейін олармен шаруасы болмайды, кім не істеп жатыр, не қылып жатыр, өмірде не болғаны. Жақсы болса айтады, ол біз мектеп бітірген, қазір танымал кісі деген сияқты айтуы мүмкін. Соны бітті да. Ал ата-ана баласының қате таңдауы, ұнамайтын мамандыққа бару, сол сәтте қолдамаудың зардабын өмір бойы шегеді. Өйткені сенің қолыңда болады, сен өмірге тұрасың. Сосын бұл жерде ата-ананың баласын қолдауы, баласымен сөйлесіп, Азеке сияқты ата-анасын сен шынымен қалап тұрсың ба, ұнап жатыр ма, давай шап деп айту өте маңызды. Егер ондай нәрсе мүмкін болмайтын болса, балалар негізі ата-анасын алдындағы өзінің қалай айтсам, потенциалын, күшін сезбейді, түсіне бермейді. И бір жоқ дегенге бас тарта салады. Мен өзім мысалы ата-анамды мұғалімдік мамандығын таңдауға 1 жыл бойы көндірдім. 1 жыл бойы бұл систематик процесс. Таңдаймын, таңдамаймын, барасың ба. То есть мен уже ойында шешіп қойғанмын, по-любому соған барамын деп. Бірақ енді ата-ананың батасын алайық, келісін алайық, қатты бір наразы болмасын деген сияқты 1 жыл бойы мен ата-анама барып жатып жүрдім. Сосын бұл жерде егер сіз оқушы ретінде соған нақты сенсеңіз, конкретно өзіңіз үшін шешіп алсаңыз, сіздің көндіре алмайтын ешкіміңіз жоқ. Мүлдем көндіре алмасаң, мынаны ұмытпа ешқашан. УБТ-ді сен тапсырасың. Тапсырып отырып, мамандық таңдауды сен жазасың. Уже постфактум мынандай мамандыққа түстің, грантқа түстің кезде ата-анам жоқ, қайттан тапсыр, 1 жыл үйде отыр, бармайсың деп айтпайды ғой. Осы фишкасы бар екен, осы мүмкіндік бар екен, соңғы сөз айналып келген кезде баланың сөзі болатын ұмытпау керек. Осыны білетін болса, онда мектепке де, ата-анаға да қалай айтсаң енді қарсы шығу деп айтпай қояйық енді. Оларға қарсы өз шешімінде, өз қалауында тұра алатын болады. Баяғыда велосипед алдыру үшін ұзақтаған ақ бөлетін едік қой, соңында алдыратын едік қой. Тура сол сияқты ғой. 1 жыл бар проработка енді зор екен енді. Әне бұл оқушыларға мотивация деп ойлаймын, что ата-анамен жұмыс істеген кезде, бір рет жоқ деп айтқан кезде, уже 2 кейс тұр ана жерде. 2 тағдыр жоқ деп айтқан кезде, все жоқ и болды. Яғни жоқ, егер сен өзің қатты қалап тұрсаң, до конца баруға болады. Иә. Жауапкершілікті алу ғой. Анау нелер ғой, балаларды ата-ана үшін жалпы ең оңай жауап жоқ деу. Өйткені я деген кезде сені қолдаған кезде ата-ана сенімен бірге жауапкершілікті бөлісу керек болады. Әр ата-ана оны қалай бермейді. Я деген сөз, я десе мен сені 2 ай дайындауым керек, қосымша курсқа жіберуім керек, сенімен айналысуым керек. Мен үшін жоқ дей салу оңай, өйткені андай уже сызылып қойған бір жол бар да. Сен үйдегілердің барлығы сияқты там физик боласың, сен үйдегілердің барлығы сияқты там әкім боласың, сен үйдегілердің барлығы сияқты осы саламен жүресің. Аласың миды ашты, осы қолынан келеді. Ал бір қосымша бір ерекше ой, фантазия, үйтейін деген кезде ол үйреніп қалған жолдан тыс шығу деген сөз. Ал бұл ата-ана үшін всегда риск, тәуекел, қорқады оған баруға. Ол үшін де жоқ, отыр мына жерде, мынаны істей сал деу өте оңай. Поэтому ата-ананың сол жоқ дегеніне мойымай, қайта барып, сөйлесіп, әңгімелесіп, түсіндіріп, осыны қаншақты қалайтыныңызды көрсетсеңіз,
соншалықты ата ананы да в принципе көндіруге болады. Иә. Диалогтан қашады балдар. Иә, осы диалог деген андай қазақта сөз бар еді ғой. 5 жасыңа дейін балаңды патшадай күт, 5-тен 15-ке дейін құлыңдай жұмса, 15-тен әрі досыңдай сырлас дейтін. Енді ата-анамен диалог қой бұл жерде, иә. Бүкіл айтады ғой, бүкіл конфликттер диалогсыз басталады. Диалогсыз, өйткені анау мынандай деп ойлайсың сен біреу үшін, ол сенде мынандай деп ойлайды. Диалог жоқ қой өз араларында. Бірақ диалогпен шешіледі дейді конфликт. Екі адам бір-біріне келген кезде. Енді ата-анамен қалай диалогқа барады, мысалы үшін. Енді біз оны бәрі біледі, примерно ата-анамен сөйлесу керек, бірақ түсіндіре алуға қорқады ғой. Мен мынаны таңдаймын, мынандай деп жатқан кезде бағана шауып тастайды дедіңіз ғой. Енді соны бір тактический бір ход дейікші. Алыстан апаратын ба, или былай айтсаң, может көрініп қалар деген сияқты бір ход болса, ата-аналарыңа былай жеткіз деген сияқты. Намек дейді ғой бұрын бізде. Немесе там, бір намек бар, осы подкаст көрсету деген сияқты. Бір жолы тоже ата-аналарыңа өз қалаған мамандықтарында бүйтіп жеткізу дейтін. Жеткізудің жолы, білмеймін, тағы бір лайфхак болса, ата-анаңмен былай сөйлес, немесе бүйтіп көр деген сияқты. Мен мынаны көремін да, қараңыз құрметті оқушылар, мен мынандай кейстермен жұмыс істегенмін. Ата-анаға деген реніш, детский травма, обида дегендермен біз психолог ретінде жиі жұмыс істейміз. И сол жерде мысалға мынандай конкретный кейс болған, бала отыр, енді бала болғанда жасы енді 24-25-те, ата-анасы отыр, жасы 50-лерде, екеуінің арасында постоянно конфликт, ұрыс керіс, агрессия. Не мәселе деген кезде бір рет сондай болды да, андай жігіттің қалауын, таңдауын ата-анасы қолдамаған. Мамандыққа байланысты. Сол кезде айтады, мен осындай мамандық қаладым, даже мамандық таңдаған кезде сен мені қолдамадың деп ата-анасына ренжіп отыр да. Сөйтіп қалай қолдамадым дейді, ата-анасы даже есінде жоқ. Мен мына мамандыққа барайыншы кезде, жоқ, оны оқымай қой, не қыласың, мынаны оқы дедің ғой дейді да. Я айтқан шығармын дейді да. Бірақ одан кейін сен маған настаивать еткен жоқсың ғой дейді. Мен сенде аяқ қолымды байлап қойдым ба? Мен как бы инстинктивно ең бірінші аузыма келген сөзді айта салдым, жоқ дей салдым. Бірақ егер осыған конкретно сол кезде керек болғанда, конкретно сен үшін маңызды болғанда қайта айтпайсың ба? Соңына дейін баратын. Соңына дейін бармайсың ба? Айналып келген кезде бәрібір сенің көңіліне қарайтын едім ғой дейді да. Сол бұл жерде ата-ана балалар тарапынан мен кеше ғана марафон және табандылық дедім ғой, табандылық настойчивость. Тұрақты түрде қайта. И бұл УБТ велосипед емес, мамандық велосипед емес. Және бұл жерде наоборот алдап, сұлдап, үйтіп алыстан әкелуден гөрі конкретно айту керек. Мен мамандыққа барам. Ата-ана бір рет шок болсын. Сол шоктан қайту үшін ата-анада бір жыл уақыт болады. Басынан көну үшін. Сен бір жыл бойы айтпай, қалай айтам. Бір ай қалған кезде айтатын болса, ата-ана ол шоктан арыла алмауы мүмкін, шыға алмауы мүмкін. Сол үшін ең басынан бастап мен мына мамандықты таңдаймын, мынаны қалаймын, өйткені мен осыны. Четко план болу керек. Четко решение болу керек, четко шешім болу керек. И соны көрген кезде даже баланың мамандықты қалаймын, мына пәнді таңдаймын деген сөзінің ырғағы, интонациясы, қаншалықты өзіне сенімді, қаншалықты серьезно айтып жатқанына қарап, уже ата-ана кішкене бір кері қадам шегінеді. Енді бала қатты қалап тұр, қой, неғылмай қойын деген сияқты. Басында жоқ десе, ол кезде уже андай конфликт емес, диалог басталады. Неге жоқ? Өйткені жоқтан кейін бітіп қалмасын, иә. Жоқ, неге жоқ? Неге жоқ ретінде бала ата-ананың уайымын, қорқуларын, страхтарын түсіну керек, және солардың барлығына жауап беру керек. Мысалы, маған мұғалімдікке бармайсың деген кезде мен сұрайтын, неге мен мұғалімдікке бармауым керек? Ол кезде уже мен мамам 20 жыл мектепте жұмыс істеп, әбден одан шаршап, мектептен шығып, саудабен айналысып, уже кәсіпкер болып жүр да. Неге деген кезде жүресің ба түнімен дәптер тексеріп? Мам, қазір мұғалімдер дәптер тексермейді. Тест деген нәрсе бар. АБЦ-ді топ шығады. Дейді, одан кейін сөйлесеміз. Неге жоқ дейсіз? Айлық аз, сен еркексің, сен бала шағаны асырау керексің. Ертең қалай күн көресің дейді, мысалы, мұғалімдік қарапайым да. Мен түсіндіремін, мам, қазіргі мұғалімдердің осында повышение болып жатыр, жекеменшік мектептер пайда болып жатыр, арнайы лицейлер бар. Мен қарапайым бір ауылдағы бір орта мектепке барайын деп жатқан жоқпын. Оған қоса мен ағылшын тілін білемін ба? Мен қосымша репетитор боламын, жеке қабылдай аламын, курс аша аламын. Бұнда бір перспективасы үлкен. То есть әрбір ата-ананың ойындағы қорқу, сұрақты шешіп отырған сайын, осылай бір жылдық диалог нәтижесінде бала ата-ананың қорқулары да сейіледі, баланы да түсінетін болады, и диалог нәтижесінде жарайды балам, сен бұны әбден зерттеген екенсің, бұл жайшын бір эмоциональный, осыған бара салайыншы,
бәрі ана жаған бара жатыр, мынаған қызығып жатырмын емес. Бұл сенің осознанный конкретный шешімің екен. Соны бала ата ана көрген кезде, сезген кезде менің ойымша келісемін. Иә. Нақты бір жоспары болса шынымен. Жаңағы емес. Мен жай қалап тұрмын емес. Себебі былай, мама ар жағы былай, мынау дегенде ата ана да түсінеді. Мынау нақты дайындалыпты, күшті дайындалыпты ғой мына бағытта деп. Ата-аналардың құлағына алтын сырға. Иә. Ана жерде ата анада мысалы қарап отырсаң да, сөзден алып кетіп жатырмын да. Жаңа мамандық жайлы ол жайлы білмейді ғой өзі. Мысалы баланың таңдап отырған жайы мамандық жайлы білмейді. Оның болашағын ол көре алмайды. Жақын жерден көріп жүргеннен содан шешім қабылдап қояды. Мысалы ағылшындық мұғалім, все мұғалім деген, ер мұғалім, сағат 1-де бөлінеді деген сияқты. Бірақ мен мектепте жұмыс істеп жүріп, мынаны білдім да. Ер мұғалімдері кішкене көбірек сағат беретін директорлар бар. Осыны ескере отыр. Яғни сондай кісілер бар, сондай ойдағылар. Плюс ер азаматтар декретке шықпайды ғой. Ол жақсы екен. Ол да бар. Кейбір мемлекеттерде сондай негізі кішкене ер адамдар мұғалімдердің саны көп, сол себептен олар жаңағыдай тынбай үзбей жұмыс жасайтын себептен. Айтпақшы көп декретке шығатын мұғалімдер ол ағылшын тіл мұғалімдері деп айтып жатады. Сондай ма? Статистика бойынша. Красавчиктер болады ғой. Сосын математика мұғалімдері ешқашан ауырмайды. Ауырып бүгін келмей қалса екен деп ондай болмайды ма? Өмір келіп жүре береді ма? Шынымен ер мұғалімдер аз екен, дыршы мұғалім мен еңбек мұғалім деген. Сондықтан мынандай нәрсе ғой, былай кез келген Қазақстандағы орташа есеппен бір отбасыда балаларында көбінесе женское воспитание болады. Үйде мама тәрбиелейді, әке жұмыста, мектепке барасын, мұғалім тәрбиелейді. Ол жақта да ер кісі аз деген сияқты. Ер кісінің келіп папаң ұрсады дейді, бір-екі сөздері ғана бар еді ондай. Сөйтіп папасыз. Сол үшін ер мұғалімдер болғанда мүмкін шынымен керек. Енді бірақ мен былай істедім. Диалогты бір жылдық диалогпен аяқтаған жоқпын. Мен мұғалім болдым. Мұғалім болып жұмыс істеп, 6 жылдан кейін мектеп директоры болдым. Супер. 6 жылдан кейін ба? 6 жылдан кейін мектеп директоры. Сол кезде мамаға айттым. Че там дедім ғой. Че там? Вот осы жерден диалог бітті дейсіз ба? Енді диалог бітті. Енді точка қойылды. То есть сондай өзінің өміріндегі, ата-ананың өзінің өткен өміріндегі мен қазіргі заманды салыстырып отырады. Бір жағынан әрине өмірлік тәжірибе деген оны ескеру керек. Екінші жағынан заманауи трендтерді ескеру керек. Біз қазір ата-аналарымыз туралы ондай нәрсе айтып жатырмыз, айтуға оңай, қазір балдарым өсіп жатыр. Мен өзім мынаған дайындап жатырмын. Ертең белгілі уақытта мен баламды түсіне алмай қалуым мүмкін. И это окей. И когда мен оны түсіне алмай жатқан кезде, ол маған бір нәрсе туралы айтып жатқан кезде, мен балама больше полагаться етемін. Балам, сен мынаны түсінген екенсің, білген екенсің. Больше сенесің. Менің ойым, пікірім мынау, менің өмірлік тәжірибем мынау, чтобы сенде варианттар болсын, айналып дегенде шешімді сен қабылда деймін. Соған әрбір ата-ана дайын болу керек. Бала өмірі папаның, маманың айтқанымен жүре алмайды. Ондай болатын болса, бала өспейді в целом. Бұл жерде андай жауапкершілік алу мәселесі де маңызды бала тарапынан ше. Я бір бүйірімді тартып тұрса менің андай мама папа айтты ертең өмірімде бір нәрсе болмаса сендер ғой айтқан деген ыңғайлы да маған. Мен негізі мынандай болғым келді ғой, сендер қоймай қойдыңдар деп айтады. Мен жауапкершілік алсам, мен сол жасаған әрекеттерімнің соңына өзім жауап беруге дайын болсам, ал қоймадым мен. Қазақ тілі әдебиеті мұғалімі болам дедім. Вдруг мұғалім бола алмай қалдым. Бәлкім бір жұмыс таба алмай қалдым, бәлкім табасың ғой, бірақ дегенмен ар жағында бір нәрсе болғанда мен дайын едім. Ар жағында да жылап келмес едім ата-анама. Мам, пап, болмай қалды. Бұл жауапкершілік менде ғана екенін, мен ар жағына да дайын екенім, ар жағына не шығатынын бәріне өзім толықтай келсем деген ниет болса, күшті. Кішкентай кезінен бастап байқасаңыздар, анау басқа жұрттарда бір кішкентай кезінен бастап балаға не беріп жатады, жауапкершілікті өзіне қабылдау, шешім қабылдауға беріп жатады. Менде мен әлі армандарда жадамай жүрген кезім ғой. Мамамның арманы мен әлі күнге дейін, бізде бір жақын туысқанымыз әкім ауылда. Мама әлі күнге дейін айтады, бір акиматқа жұмысқа кіре алмайсың ба деп. Мен айтамын, мама, сіз значит диалогқа точка қоймағансыз. Қоймаған сияқты. Гештальт бар ма әлі? Күшті сөйлесеміз ғой, енді айтамын ғой, не айырмашылық деймін ғой. Костюм шалбар киіп жүр. Айтады, костюм шалбармен жүресің ғой дейді. Мен қазір де жүре аламын ғой костюм шалбар. Анау стабильный айлығың болады. Қанша зато деймін, мама? Қанша? Осы жерде кәдімгідей. Стабильный айлығың болады дейді. Сосын жаңа бір соцпакетің болады, нең болады дейді. Менде қазір сондай ғой. Мемлекет үй береді. Өзім шешем ғой деймін ғой. Енді айлық анау. Енді қазір көнді ғой. Дегенмен мен дайын едім. Мына жауапкершілікті алдым.
Құдай сақтасын, вдруг бір нәрсе болмай қалды ма, оған да дайын едім да. Мен соңына дейін апарам, жауапкершілік менде деген. Әйтпесе маған өте ыңғайлы. Сіздер айттыңыздар ғой деп. Жалаң ответственностьті біреуге перекладывать етіп жүру дейтін. Мен вообще былай ойлаймын ше, негізі мынау стресстің бәрінен құтылудың жолы негізі бізде шетелдегі дамыған елдердегі сияқты gap year болу керек. Иә, бір жыл өзіңді іздеу. Тамаша. 11-ші класстан кейін УБТ тапсыруға запрет қою керек. Мен соны қолданғам. Қоя алмасақ та, еш болмағанда қалаған тапсырсын, қалған бір жылдан кейін тапсыра аласың. Потому что сен класстастармен УБТ тапсырып жатқан кезде сен по идее олармен жарысып жатсың ғой негізі. Иә. Анау университетке, мынау университетке, мынау маған танып жатыр, анау мен мынау сияқты барайын ба, мынамен барайын ба, анда барайын ба, қаншама стресс та. И сенің ата-анаң неге саған қысым көрсетіп жатыр? Өйткені ол класстағы қалған ата-аналармен конкурировать етіп жатыр ғой. Иә. 11 жыл бір мектепте оқыдыңдар, пәленшейін баласы мына жаққа түсіп кетті, а сенің балаң грантқа түспеді. Түгеншейін бала күшті шетелде оқып жатыр, а сен болсаң там біздің қалада университетке зорға түссін деген сияқты. Жұрттың баласы деген, жұрттың баласымен салыстыру деген темамен қиналып қалады да. Ал мысалы мектепті бітірдің, аттестатыңды алдың, түсетін түсті, қалатын қалды. Сөйтіп бір жыл бойы жұмыс істе. Иә. Жұмыс істе, тегін жұмыс істе. Ол тәжірибе. Сен әлі пока ешкім ақша тап деп күтіп жатқан жоқ қой. Өзіне ұнаған мамандық бойынша стажировкаға бар. Официант бол, кәсіпкерге көмекші бол, біреуге копирайтер бол, SMM-шік бол, бір нәрсемен айналыс бір жыл бойы. Одан кейін жан-жақты қарап зерттеп, маған негізі уже ешкімнің қысымсыз, ешкіммен бәсекелеспей, өз-өзімен отырып, мен мына мамандыққа барғым келеді. Және бір жылда мысалға, 11-ші класстағы мен жаным ашиды. Күніне 7-8 сағат сабақ оқисың. Еще 2-3 сағат курсқа барасың, УБТ-ға дайынсың. Не деген колоссальный нагрузка. Ал gap year болса тамаша ғой. Оқуыңды оқып ал, 11-ші класста или білім алмайсың, или УБТ-ға дайындалмайсың. 11-ші класстан білімін ал, бітіргеннен кейін асықпай болсын, күніне 24 сағат уақытың бар, сен боссың, мектеп жоқ, күніне 3-4 сағаттан асықпай курстарға қатысып, өзіңді дайында, қалған уақытында жұмыс істе, саморазвитиемен айналыс, ересек өмір ғой. Вообще ең идеальный план осы. Жалпы бізде не қалай, заңнама бойынша онда мүмкіндік бар ма, или тек қана 11-ден кейін ғана тапсыру керек па? Негізі мүмкіндікте бар. Мен басымда өткен жағдай бойынша айтып берейін. Мен 11-ші сынып оқып жүрген кезде мен әдебиетті таңдаймын деп шештім. Бірақ әдебиетке түсу қиын негізі. Өте қиын. Орыс тілсіз 100 балл ғой. 100-ден там 85-тен асуым керек. Өлдім дегенде. 85-тен ашуым керек деген, сен каждый сабағың 21-22-ден болу керек қой. үш сұрақ, екі ақ сұрақтан қателесуім керек деген сияқты. Сөйтіп мен әдебиетке дайындалам. Мен әдебиетті тарихты сабақ ретінде емес, как маған керек мынау болашақта деп солай оқыдым да. Мысалы үшін ертең біреу тарихыңды сұрақ баса, примерно бүйтесің, так, түрік қағанаты, батыс түрік қағанаты, түркеш, ары қарай Қарахан, Қарлық мемлекеті, Оғыз, бүйтіп Алтын Ордаға жетеді, Ақ Орда, Қазақ хандығы, Қазақ хандығы там 300-400 жыл кетеді, Қазақ хандығынан 1731-де Әбілқайыр хандығы, Әбілқайыр кімге беріп қояды? Бекініс салыңдар деп рұқсатын беріп қояды ғой, сөйтеді де бекініс басталады. Бізде бекіністер салынып басталғаннан кейін көтеріліс болады сол бекініске қарсы. Сөйтіп бекіністен одан кейін уже КСРО-дан кейін 70 жыл КСРО-дан кейін уже тәуелсіз Қазақстан болды. Міне былай общий қараған кезде біздің тарихымыз осы дейсің да, и сосын уже даталарды соған қарай уже ыңғайластырып оқисың. Мен сөйтіп жаттадым. Осы біздің тарихымыз жалпы адамзаттың деген сияқты. Ментальный карта ғой, например. Иә. Сөйтіп әдебиетте де сондай жыраулардан бастайсың. Кезінде қазақ хандығында так кімнің қасында қандай жырау болды? Жыраулардың өзінде біреулер батырлар туралы, біреулер хандар туралы, біреулер халықтар туралы. Сосын әрі қарай уже мынау кім басталады, сол жаңағы отарлау саясатына қарсы жыраулар болады. Сөйтіп сосын ақын жазушылар, сосын уже мынау 20-шы ғасырда кімдер басталады? Біздің алғашқы роман, Бақсы Жамал деген сияқты сөйтіп кетеді. И қазіргі андай кішігірім кімдер? Махаббат қысмол жылдар, Жусан Иса дейтін Дулат Исабековтер басталады. Сөйтіп қазіргі заманға дейін. Примерно осылай жаттап алсаңдар, болды, осы екеуі маған керек, нормально деп. И мен өзімді көрдім. Мен сөйлейтін мамандыққа баруым керек. Мен мынандай бар ғой, Гарднер дейтін психолог, білмеймін, психолог ба, білмеймін, сол кісі бар. И ол кісіде склад умалар бар. Біреуде лингвистический склад ума. Біреу сөйлеуге арналған, біреуде там музыкальный склад, бірдеңелер, ноталар тез жаттайды деген сияқты. Біреулерде там жануарларға жақын болады, біреулер сурет салуға жақын болады деген сияқты. Адамда бүйтіп осылайнан бүйтіп әр андай
әртүрлі складумалар болады, и сен қайсысына келесің, сода көбірек болады. И кейбір адамдарда бірақ мынау да бар, бірақ санау жоқ деген сияқты да. Менде примерно бар, менде андай математический бүйтіп отыратын, бүйтіп бір жазып отыратын ондай складума жоқ. Менде логикалық складума да, примерно баяғыда бізде 25 сұрақ болса, 25-ші логика еді. И мен математиканы бастағанда бірден 25-тен бастадым. 25-ті шешіп тастайтын да. Но так не советую. Это исключение просто. Исключение. И сыныпта 25-ші сұрақты маған келіп көрсететін бәрі. Мұғалімдер. Мен 22-23-терде андай тригонометрия бірдеңелер қиын, оларға жауап бермеймін. Мен ол жаққа емес, менікі 25-шіден экспертпін. Менде сондай нәрсе болатын. Сөйтіп ОБТ-ға дайындалып жүрміз. Бізде шүкір ешқандай қысым болған жоқ. Біз интернатта жаттық, интернатта уже бәрің бірге жатсыңдар ма? Болды. Ақылдың да бар, ақылсыздың да бар. И по-любому влиять етеді. Бір ай оқымай жүрсең, бәрі сен қасында жан жолдасың, бірге оқымай жүрген жолдасың, екінші апта оқып кетеді. Ұяласың да анадан. Мен де оқиын қой деп. Сөйтіп бізде андай бір-бірімізге көмектесіп болды. Ең ақылды, типа мысалы үшін математикадан өте ақылды қыз 3 өзіне баланы алып алады, оқымайды. Үшеуін бір ай дайындайды да, сосын 10-15-тен асырады ғой балдарын. Болды, жетеді мына сендерге деген сияқты жібереді деген. Сөйтіп дайындалатынбыз. Сөйтіп ОБТ тапсырайын деп жатырмыз. Мен ОБТ-дан 125-тен 103 аламын. Орыс тілсіз 87. 100-ден 87. 100-ден 87, каждый сабақ примерно 22-21-ден ғой. Жақсы. Но аздау. Аздау, әдебиет үшін. Мен тарих пен қазақ тілден 24-23 алдым. Ана екеуінен 20-20-дан алдым ғой. Сөйтіп тапсырам. Біз өзі 2 ұл 2 қыз тапсырдық 40 баланың ішінде әдебиеттен. Қалған үшеуінде орыс тілсіз 88. Менде орыс тілсіз 87 болып тұр ғой. Сөйтіп тапсырамыз. Грант 88-ден басталады ғой. Үшеуі түсіп кетеді. Мен 87 түспей қалдым. Мен орыс тілден, алтын белгі жоқ. Алтын белгі жоқ. Алтын белгі, бірақ мен тапсырған мамандыққа алтын белгілер көп болды да. Олар уже автоматически и плюс республиканскийдан орын алғандар. Олар ақымақ болсаң да, республиканскийдан әйтеуір бірдеңе жолың болып орын алып кеттің ба, сен болды грантсың. Қазір ондай жоқ. Қазір ондай жоқ, мен соған ішім ашып кетті ана жол. Просто республиканскийдан 3-ші орын алсаң да ғой. 3-ші орын алсаң. Республиканский деген ол мектептен кейін облыстан кейін ғой. Мектептегін любой адам таңдай салады. Облыста жолың болып кетсе өттің, ары қарай оңай деген сияқты. Сөйтіп 87 алып қалам. Грант жоқ. Не істейсің? Ақыл болдың ба? Сөйтем да. Мен 10-шы сыныпта оқып жүрген кезде мен КВН-нан орын алып, маған 50% жеңілдік берген бір универге Қарағандыдан. Керемет. Если что, сол бар. Каргу ма? Болашақ деген университет. 75 мың теңге 50% сол кезде. Сөйтем да мен мамамен сөйлесем, мама, мен Қарағандыда қалғым келмейді. Біріншіден, жаңа универге жазсам, мен көптің бірі болып қалып қоямын осы жерде. Бүйтейік, 1 жыл жұмыс істейін, зато сізге де көмектесем. Сөйтіп 1 жылдан кейін мен КТА тапсырамын. КТА деген колледжден кейінгі тапсыратындар, немесе там 11-ден кейін тапсырамай қалғандар тапсырады. Сөйтіп мамамен сөйлесем. Оларға дәл осындай грант беріледі ма? Дәл осындай грант беріледі. Тамызда тапсырады олар бөлек. Дәл осындай грант беріледі. Мүмкіндік қой, екінші мүмкіндік. ОБТ-дан кейін если что, тағы да жолдар бар көп. Ол сен комплексный тесттерден колледжден кейін бітіріп, сен армияға барып келіп тапсыруға болады. Үлкен 30-40-тағы кісілер де тапсырып жүреді. Сондай. Сөйтіп 1 жыл жұмыс істейін деймін. Мама айтады, жақсы жұмыс істе деп. Мама қимай тұр ғой, оқытқысы келіп тұр ғой, енді андай туыстардың алдында бірдеңе деген сияқты. Сөйтіп мен 1 жыл жұмыс істеймін. Мен ағам бар. Айтады, төлеймін мен дейді. Мен саған төлеп беремін ЕНУ-ңды дейді. ЕНУ-ға тапсырғанмын ғой мен. Менде андай болды. Ертең бұл ағам төлеткеннен кейін неғып оқымай жүрсің, төлеп жатырмын ғой. Айтады ғой. Деп миды ашты мүмкін да, неге сен 1 жылдан кейін грантқа ауысып алсай деп. Бүйтіп каждый раз сөйтіп уже артық ответственность қой. Мен жоқ, керек емес, төлемей ақ қойыңыз, мен лучше жұмыс істейін деймін. Онда айтады, көз алдымда жұмыс істе дейді да, ол кісі бригадир, мені стройкаға алып алады. Сөйтіп 1 жыл стройкада жұмыс істеймін. Сөйтіп КТА-ға 2 апта қалған кезде қайтадан дайындалып бастаймын. Так бүйтем, так мынандай деп. И ол кезде мен бір сыныптасым журналистика оқитын еді. Мен журналистке тапсырамын дедім.
математика артық сабақтар дайындалмаймын, тек қазақ тілі мен тарих қана. Вот осы екеуінен дайындалайын деп 2 апта жетеді. 2 аптаны ақтарып шығамын. Болды, КТА-ға кірем 2-ақ сабақ қой, 3 сағатта 2 сабақ. Бір қарап шығам, оқимын, так бүйтем. Примерно басымда бір 3 сұраққа ғана жауап бермей тұрмын. Білмей тұрмын 3 сұрақты. Наугатпен 2-ақ сұраққа дейін барсам деген ниетім болып тұр ғой. Сөйтем да бір бүйтем, қайталаймын, бүйтем, все, болды, тапсырам, шығам, 50 балл. 50 баллдан 47 аламын. Сол 3 сұраққа жауап бере алмағанмын сол кезде. Тарихтан 23, қазақ тілден 24. Сөйтіп тапсырам, 47, әдемі, сөйтіп енуға барам, бізде шығармашылық емтихан тапсырасыңдар дейді, журналистикаға. Бірінші турда шығарма жазасың. Өзі 3 тақырып береді, қайсысын таңдайсың деген сияқты. Жанында жүр жақсы адам деген бір тақырыпты алдым да, 2,5 бет, и арасына, шығарма тексеретіндерге бүйтіп сырттан қараған кезде бірден бүйтіп ол кісілер оқып отырмайды, бүйтіп күштілеп тұрып 2,5 бет оқып жазып берсе кім жалайын жоқ қой, сен 50-100 адам келеді, оны оқып отырмайды. Сондықтан кішкене фишка қолданайын дедім да, кішкене абзацтар қосасын, и сосын біреудің сөздерін қосасын бүйтіп тырнақшамен алып, и плюс бүйтіп келе жатқан кезде қос нүкте қоясында бір өлең жолдарын қосып қойған. И былай сырттан қараған кезде как будто визуально бір кітаптың біреу қолмен жазған сияқты ғой, короче. Сондай ходтарды қолданып, сөйтіп соңында бір оймен бітірем. Типа осындай менің осы мәңгілік досым болып қалуы мүмкін. Мәңгілік досым болып қалады деген қоям да, мүмкін қалмайды деген сұрақ қойып қоямын. Чтобы типа менде өмірде неше түрлі нәрсе болады деген сияқты, чтобы мынаның бәрі бір жерге апарады да, бірақ и солай ходпен қолданып 25 балл береді, 25-тен 25 аламын. Екіншісі собеседование. Бір мұғалім қабылдайды сол кезде. Өзің файлмен барасың, мектепте жинаған грамоталарыңды бәрін алып. Сөйтіп отырмыз, бір кісі қабылдайды, саламатсыз, файл берем, ашпай қойыңыз, ішінде қызық емес, оның бәрі қатты не істейсің да, бүйтіп бәрі қарайды да, менде баяғыда бар еді ана мүшәйрадан, айтыстан бірдеңе орын алғанда жігіт сұлтаны дейтін нәрселер бәрін басына қойып қойған. А не так андай, типа бірінші класс, екінші класс емес, бірден басына сондайларды қойып қойдым, чтобы иә, журналистикаға сәл-пәл жақындысын. Стратегия сөйтіп сұрайды, не үшін тапсырып, не үшін келдің дейді да. Мен 1 жыл стройкада жұмыс істеп келдім, менде выбор жоқ басқа. Мен басқа біреулер сияқты мына жаққа немесе кетіп қалу дейтін вариант жоқ. Осы журналистикаға түсем деп келдім. Мақсатым ертең сіздерге конкурент болу деп айтам. Ана кісі бүйтіп деп эмоцияны конкурент болу деп ана кісі. Болды, 25-ін қойып берем деді да. 25 қойып берді, 50 балл. Мына жақтан алған 47 бар. Сөйтіп қошасын. 100-ден 97 тапсырам. Грант 98-ден басталады. Грант 98-ден басталады. Сол жылы республиканскийдан алдыңғы жылдан да көп болған ғой, призерлар. И 98, 99, 100 жалғандар ғана түседі. Аз өте, былай сөйтіп түскендер. Қалған бәрі 97, 96 жинаған, қалып қойған. Спорт сонда үлкен болса көйтпей ма мысалы? Жақсы. Республиканскийлар алып қойған ғой, сөйтіп. Алтын белгілер алып қойған, сөйтіп. Жоқ. Ал мен сол стройкада жүрген кезде параллельно Қарағандыда КВН ойнаған бір командамен. И сол команданы чемпион болып, лучший игрок сезона дегенді алған. И сол кезде алдына ана жолға Болашақ деген университет бар еді ғой. 50% берген. Енді сол жыл 100% береді. Бір жыл оқуға тегін. Дальше егер жақсы болып жатса, дальше тегін қылып береміз. Егер күшті аралассаң университеттің өміріне деген сияқты. Сөйтіп ол страховка ғой. Сөйтіп 100% бір оқуым бар. Сөйтіп мамаға келем қайтадан. Диалогқа жаңағы айтып отқан. Тағы 1 жыл жұмыс істейді. Мамаға келем де айтам, Қарағандыда қалғым келмейді. Тем более 1 жыл жұмыс істеп барып Қарағандыда қалсам, одан да алдыңғы жылы қала салу керек еді деген сияқты ғой. Төбе 1 жыл шыдадыңыз. Біреу айтатындай ештеңе өзгерген жоқ. Бәрі нормально келе жатыр. Давайте мен тағы 1 жыл жұмыс істеймін. Келесі жылы бұйырғанын көреміз. Астана, Алматы. Егер ол болмай жатса, онда сіздің айтқаныңызбен болады деймін. Дальше. Әйтеуір келістір ма екінші? Мама айтады. Мама мен әкесі өскеннен кейін, мама мені үйдің отағасы сияқты тәрбиелеген. Сенің айтқаның заң. Бәрі мамаң айтқаны болады соңында. Но, типа сен айтасың. Сенің айтқаның үйде жүреді деген сияқты сөйтіп тәрбиелеген. Сөйтіп 2-ші жыл ағам қайттан төлеймін дейді.
қоймайды дейсің ол біледі ғой мен отказ беретінімді десе Солсыз ба? мен айтамын жоқ керек емес деймін. Чисто по-братски айтасың ба неге айтпады демес деп. Кейін бір подкасттарда айтар бізде. Сөйтіп ағам айтады, мен айтамын жоқ жұмыс істеймін лучше. Да қандай объем бар деп уже келісіп тұрмын мен стройкаға. Сөйтіп стройкада тағы бір жыл жұмыс істеймін. И каждый раз класстастарыммен туған күнде жиналған кезде бәрі универлер туралы айтады ғой. Күшті ғой, ана романтизировать етемін ғой. Мен білемін, барамын келесі жылы жыртамын енді. Ол отырасың андай шпакулек туралы әңгіме айтады деген сияқты. Сөйтіп тағы бір жыл өтеді, и үшінші жыл уже екінші рет кітап тапсырайын деп жатырмын. Уже түсу керек. Тапсыруға болады? Ну, бесконечно вроде. Тапсыра беруге болады, түскенше тапсыра беруге болады. Рахат қой. Сөйтіп статистика қараймын, физика деген көп. Уже 2 жылда бірдеңе ұмытып қалған шығармын мен деп ойлаймын ғой. Қош келдің. Сөйтемін да физика таңдаймын. КТА-ға кіремін. Қазақ тілі мен тарихтан 24-23 аламын. Дәл сол өзгертпегем. Қалған 24-23, ана екеуінен 16-10 бірдеңе 14 па сондай алып 79 аламын. 100-ден 79. Ақымақ емеспін екенін біліп тұрмын, ақымақ емес екенін. 79 аламын. Грант 78-ден басталады. Бір бал. Иә. Бір бал жоқ. Мен армандап Уф деп өттің ба? 2 ЕНУ-ды жазамын, 2 аграрканы жазамын ғой. Әйтеуір осы Астанаға кетсем болды деп. Алматы алыстау, кішкене Астана Қарағандыға жақын болғаннан кейін барып келеді, сөйтіп жүремін деп. Сөйтіп тапсырамын. 2 ЕНУ-ға түсе алмаймын, 3-ші аграркаға түсемін. Тапсырдым. Аграрная техника и технология. Білмеймін не екен. Өмірімде математикадан, физикадан қашып жүрген бала, соған келіп түсемін ғой. Түсем, өзімнен 2 жас кішілермен, 2-3 жас, 4 жас кішілермен оқып жүрмін. Арасында көп қой. Ең үлкені 2 баламыз, біреу армиядан келген жігіт, екіншісі мен. Сөйтіп, старшак болып жүрсің. Иә. И сөйтіп басталады, и уже менде мотивация ғой. Мен 2 жылым жоғалтып алдым. Мен уже 2 есе көп жұмыс істеуім керек. Не бар? Өйткені мен кішкентайлармен оқытын, мен жоғалтып алдым, мен өзімнің класстастарыма жетіп алуым керек, мен кетіп қалуым керек деген сияқты. 2 жыл стройкада жүрдім. Жоқ, ана экстернді бітіресің ба сонда, ертерек бітірген келіп жатыр ма? Жоқ, просто көбірек жұмыс істегім келіп жүрмін. Универде не бар, соның бәріне қатысқым келіп жатыр ғой. Бойынша теңестірейін деп жатыр ғой. Қуып жеткім келіп тұр ғой. Сөйтем да бірінші профсоюз, профком деген бар, студенттер жиналатын, активныйға. Бірінші соған кірем. Бол, мен любой нәрсеге замын, не істеу керек. Сөйтіп кім КВН түсіріңдер дейді, соларды алып кетеді. Біз КВН өнеміз ар жаққа барып, сөйтіп өтіп кетеміз. Бірінші курстар арасында жарыс болады. Бірінші курстар арасында чемпион боламыз. Сөйтіп мені универдің главный командасы келеді, айтады, сен бізбен бірге жүр кеттік дейді да. Сөйтіп командаға алады. Сөйтіп біз примерно бір сентябрьда басталса, октябрьде мен Қазақстанның ұлттық арнасынан шығамын Жайдарманға. Сөйтіп суббота күні шығатын болам, мамаға звондаймын, мама 2 жыл бойы күттіңіз ғой, короче. Туыстарға не айтарыңыз білмей жүрсіз, балаң қайда десе, балаң қайда десе стройкада деп айтып отырсыз ба? Все, короче, 18-15-те қосыңыз деймін да. Мен сөйтіп шығам, телевизорға бір шығам, телевизорға 2 рет шығам, 3 рет шығам. Сөйтіп уже бірінші курс сөйтіп өтіп кетеді. Ұшқан жоқпын стипендиядан. Высшымат, сопромат дейтін нәрселерді оқып жүрмін, білмеймін не екенін. Просто старание. Ол 20 мың теңге еді бізде, 20 мыңды құртып алмау стипендиядағы. Сызу дейтін нәрселер бар еді, бірдеңе, ТШТМ дейді. Қиын сабақтар, мен әдебиет жоқ қой, қазақ тілі жоқ, ештеңе жоқ, мен оқыған нәрселердің ешқайсысы жоқ. Аты қиын. Бүкіл сабақтардан коммуникацияның арқасында өтіп кетіватырмын. Мұғалімдермен жақсы сөйлесіп, давайте не істейін, бүйтейік па, давайте бүйтейік, сөйтейік деп сөйтіп сөйлесіп кетіп, сөйтіп бірінші курс бітеді, екінші курс басталады, екінші курста дәл сол схема, тағы да телевизорға шығамыз, уже біз вайнерлерге вайн жазып бастаймыз. Вайнерлер береді, бізге сценарий жазамыз, біреулерге скетч жазамыз деген сияқты сөйтіп жүреміз. Командада 4 бала едік, бәрі оқу бітіріп кеткен. Мен екінші курс оқыны, олар уже оқу бітіріп кеткен да. Бірақ менің құрдастарым 96-95-тер, бірақ мен кешік түскеннен кейін олар соответственно ертерек түскен, сөйтіп оқу бітіріп жатыр. Сөйтеді да 2 баланы Алматыға 7-ші каналға сценарист болуға алып кетеді. 7-ші каналда бағада QL дейтін бар еді ғой. Соған сценарист болуға алып кетеді. 2 бала біз Астанаға қоямыз. Сөйтіп 2 бала жұмыс істеп жүрген кезде бізді айтады, сендерді шақырып жатыр сценарист болуға, келіңдер дейді. Керемет. Бір бала барам дейді, оқу жоқ қой, уже оқып бітіріп қойған. Мен 2-ші курстамын. Мен де барам деймін. Оқуды. Вот осыны мен мамамен барып сөйлесейін деймін. 4-ші рет сөйлесіп.
наурыз болады, наурыздың 22-сінен 8 күн ба сондай бір каникул болатын еді, мамаға барам, мамаға айтам, шықтым телевизорға, көрдіңіз иә деп. Бәрі жақсы келе жатыр, енді менде қазір мынандай мүмкіндік болып тұр, Алматыға жұмыспен кету дейтін. Мен бұл Алматыдағы жұмысқа қазір кетем, либо 2 жыл оқу бітіріп, 2 жылдан кейін оқу бітіремін, сол кезде кетем, бірақ мен ол кезде ілесе алмай қалуым мүмкін мыналарға. Ертең бұлар кетіп қалады, мен Астанада қалып қоям деген сияқты айтатын. Бүйтейік, мен оқуды ауыстыратында жалайым жоқ, ол жаққа қиын, ұзақ процесс, сенің там разницаны төлеуі мүмкін, андай-мындай деген сияқты. Мен айтам, оқудан шығайын мен, барып жұмысымды істей берейін, бірақ ешкімге айтпаймыз оқуға шыққанымды. Мені Алматыға ауысып кетті деп айтасыз. Сөйтіп, мамама айтам, мен сізге уәде бердім ғой, оқуға түсем деп түстім, телевизорға шығам дедім, шықтым деді. Мама айтады, бұл бүкіл результатын берді, мен саған сенем, ақпатаңды бердің, Алматыға бара бер дейді. Сөйтіп та қолыма 30 000 теңге ұстатады. Сөйтем да, мен Алматыға кетем, оқуды тастаймын, группаластарыма рахмет. Шығып кетесіз кәдімгі документ алып. Кәдімгі просто документ алдым да. Академ ба бір нәрсе алып қоюға болмайды ма? Академ алуға болады, бірақ ол 1 жылдан кейін менде мынандай нәрсе ғой. Мен Алматыға барғаннан кейін, если что, қайтып келе салам дейтін жол болмау керек. Мен Алматыға бардым ба, болды, типа жан тәніммен кіріп кетуім керек дейді. Әйтпесе мен академ алсам, қайтып бара салам дейтін бір мида тұрады ғой. Мен айттым да, жоқ, мен рисковать етем ба, толықтай кетейін, Алматыға дейін да. Сөйтіп Алматыға кетем, жұмыс істеймін, 7 каналда жүремін, 3-4 ай, 5 айдан кейін Сәлем Social Media дейтін компания бар, сол жерге SMM-щик, сценарист болып жұмысқа кіремін, сол жерде 2 жыл жұмыс істеймін, біреулерге сценарий жазамын, үйтем, сөйтіп, бір вайнерлерге түсірген кезде, неге өзім бірдеңе түсірмеймін, біреуге жазып беремін, неге өзім түсірмеймін деймін да, бір видео түсіріп көремін ғой, 10 000 просмотр жинайды, менде 2000 подписчик еді, бүйтем да, өзіме Инстаграмда, өзіме эстафета беремін, 10 видео түсіремін, егер жақсы болып кетсе, жақсы болып кетіп қалады. Егер болмай қалса, удалить ете салым, кім біліп отыр. Сөйтем да, 10 видео түсіремін, 10 видеода 6000 подписчик жиналады. Сөйтіп, әрі қарай киім сатып, сондай бірдеңелер айналысып, сөйтіп толықтай осы сфераға кетіп қалдым. Уже одан кейін уже жүргізушілік басталып кетті, стендап деген сияқты сөйтіп кетіп қалды. Кейін қазір диплом бар ма, жоқ па сонда? Диплом жоқ. Әлі жоқ. Жоқ, әлі күнге жоқ. Кейін бір подкасттарда осы историяны айтамын ғой, сол кезде ағам звондайды, сен айтпайсың ба, жынды ма? Оқу тастағанды біз білмейміз ғой. Әлі мен төлер едім ғой. Әлі білмейді. Сосын мен айтамын, может сол кезде мен басымнан бетімнен қайтарып жіберіңдер ма деймін. Мен көрдіңдер, жетістікке жеттім, уже ұрсалмайды да. Ұрсалмайды. Каспийна 20 000 жіберем десең. Айтты, вот осындай күнге жеттім, бәрі нормально деп, ағаларым да бір күліп еске алады. Мен сол 4-ші курс бітіріп жатқан кезде, то есть группаластарын бітіріп жатқан кезде, бір выпускнойға барып, солардың киімін киіп, дипломмен фотоға түсіп, группаға жіберген. Оқу бітірдім. Не, алдамаңыздар. Бірақ бір адам білетін, ең маңызды, мамам білетін, оның бәрін. Мамам Алматыға жүргенде каждый жетістікке қуанып отыратын. Шынайы айтуға не кедергі болды? Кімге? Туыстарға ма? Туысқар, жақындар, бәріне. Мен оқым келмеді, қызықпады. Ол мынандай нәрсе ғой, ол мамаға әңгіме болатын ғой. Өйткені мен 2 жыл оқып отырсам кезде, балаң қайда деген кезде, стройкада жүр дейтін, намысына тиеді да балам, мамам. И мен оқу тастап кеткеннен кейін результат болғанша дейін айтпай ақ қойшы дедім. Результат, когда мен Алматы аренада 9000 адам концерт жүргізіп жатсам, сөйткен кезде, айтқан кезде уже былай қабылдайды да, егер мен оқуға тастап, ой, оның баласы оқуды тастап кетті, бірдеңе дейтін, жұрт не демейді деген сияқты әңгіме. Бұл жерде мамаға страховка, мамаға артық психологиясы бұзылмасын деген ниетпен сөйтіп бір жетістікке жетіп алайын, сол кезде айтам деген ойым болған ғой. Сөйтіп жетістікке жеткеннен кейін өздері ютубтан көрді, значит нормально жетістікке жеттім деп ойлаймын. Сөйтіп сондай бір жол болған менде. Сіздің аңсаған ғой деп айтады ол кезде. ОБТ тапсырған кездегі. Бұған байланысты ағылшында мынандай бір сөз бар. Fake it until you make it дейді. Соны шынайы реализовать еткенге дейін фейк, как бы өтірік айт. Мысалы айтады ғой, вот ең мықты стакан. Шынымен мықты стакан, күшті стакан алынды. Рекламада көп қолданады. Басында сен білесің оның жай стакан екенін. Бірақ сен анау рекламаннан айта берген стиль, бұл стакан шынымен үлкен бір баға ие болғаннан кейін ол реализация етеді да. Көбінесе стартаптарда қолданады. Стартаперлер көбінесе басында өтірік айтады.
біз үйтеміз бүйтеміз қатырамыз дейді, на самом деле білмейді ол қалай болатынын. И пока болып кеткенге дейін fake it дейді да, то есть как бы айта бер, болып кетсе болып кетеді, болып кетпесе болып кетпейді. Иә, сондай результат болды, сөйтіп кетіп қалдық әйтеуір. Просто менде бір жоспар мына жылдан кейін барып айтамын деген ондай болған нәрсе болған жоқ енді. Күнде бүгінгі күнім Абайдың сөзі бар еді ғой, бүгінгі күнің ертеңге ұқсамасын. Сөйтіп бір-біріне күндер бір-біріне ұқсаған адам жеңіліп жатқан адам дейді ғой. Сондай андай сөз бар еді. Алланы күлдіргің келсе жоспарыңды айт дейді. Бұйыртса деп айтасың ғой енді. Сөйтіп әйтеуір бір жолға шықтық. Жол өзі апарады дейтін де бар. Сөйтіп әйтеуір бір результатын берді. И содан кейін уже кезінде мынандай болып еді деп туыстарға айтқаннан кейін кешірімді қарайды да оны. Сіздің күшті жағыңыз, сіз жауапкершілікті толықтай алғансыз ғой өзіңізге. Иә, жауапкершілік. Ана университетте келеді да, кейбір жігіттер бүйтеді да, аға қалай ойлайсыз, айтып жатыр ғой кәсіпкерлер қазірден бизнеспен айналыс деп. Оқымаған зачем дейді да, мен сұраймын, оқуың қалай сенің? Егер оқуды ілініп салынып бүйтіп сені қуып жіберейін деп атып, уже и так та сен универ қуып жіберейін деп атқан кезде оқу зачем деп айту оңай. А егер сен күшті оқып жүрсің, жаңағының бәрінен сен ешкім қуып жіберейін деп отқан жоқ. Сол кезде тұрып шешім қабылдасаң, мен қазір шынымен керек па, мен кәсіпке кеттім десең бөлек әңгіме, соны онсыз да қуып жүрейін деп жатыр. Уже жаңағы универ маңызды емес кетіп қалу, ол бөлек әңгіме. Но аңсағанның кейсіндегі адамдар, оказывается, әлемде 6% екен. Қандай? Сондай адамдарды іздеймін мен. Университетті бітірмей, жоғары білім толық алмай жетістікке жеткен адамдар. 6%. Бұл жайлы көп айтпайды. Бұл жайлы көп айтпайды. Мысалға біз кімді Цукербергті естиміз ғой, мысалға там оқудан тоже университет шығып кетті ғой. Неге бір идеяға сенді, соны іске асырам деді, жұмыс істеймін деді, сонымен алып кетті. И қазір біз Facebook деп жүрміз мысалға, Instagram сатылды одан кейін деген сияқты. И бұндай, то есть оқуды толық аяқтамай, бітірмей жетістікке жеткен адамдар 6%. Поэтому мына жерде бізді көріп отқан көрермендерге қате оқымасын. Бітіріп тастап кетіп жұмыс істей берейін. Сен анау 6%-ке кіре аламын ба, кіре алмаймын ба? Yani 94% жетістіктің жолы бар, и 6% адамның ғана жетістікке жететін жолы бар да. Сол 6% үшін рисковать етуге өзіне күшті андай бір сенім болу керек та, мен қабілет істей аламын, жасай аламын. И плюс екінші нәрсе, енді УБТ-ға дайындалып жатқан балдар, оказывается, там оқымаса да болады, түспесе болады деген қате ой болады. Мына жерде аңсағанның да бір кереметі, және ана 6% жетістікке жеткен адамды зерттеген кезде айтады, бір дейді, олардың барлығы университетке түсті. Гарвардқа түсті, Стэнфордқа түсті, аграркаға түсті, мамандыққа түсті. То есть білім бар, потенциал бар, просто белгілі себептерге байланысты жол болмаған, қуған жетпес, бұйырған кетпес дейді қазақтар, сондай форматта да. Сен бірінші азаматымыз өте жақсы айтты, соған түсе алады, түс, дәлелде, көрсет, оқы, дайындал. Одан кейін барып алдына түрлі мүмкіндіктер шығатса, былай барайын ба, үлкендермен ақылдас, тәжірибесі бар адамдармен кеңесте әрдайым береке бар деп айтады. Мысалы, өз бетінен болды, мен кеттім, мен оқуды емес. Мысалы, аңсаған қайта мен әр кезде мысалы мамасымен кеңескен, өте жақсы. Апайымыз қолдаған, давай балам, мен саған сенемін, жаса, үйт деген сияқты. Даже оқымаймын деген кезде де қолдаған. Түсіп барып, мен жұмыс істеймін деген кезде де қолдаған. Осы коллаборация болатын болса, адамды жақсы жетістікке жетеді. Бүкіл нәрсе диалогпен шешіледі. Сондықтан ата-аналарыңызбен жақсы қарым-қатынаста болыңыздар. Өйткені сөйлегенден бәрі шешіледі ғой. Әңгіме айтып отқан кезде шай ішіп, подходтарды жайлап бастаңыздар. Бір шоколад алып келесің да, бүйтіп әңгімені бастайсың. Мен негізі инженер емес, мен негізі суретші болғым келеді деген сияқты. Мен 11 сыныпта есіме түсіп кетті, камераға түсіріп ақша табатын едік қой. 11 сыныпта жазда, 10 сынып жазда оқуды бітірдім, мен жазда каникулда камера алып алдым, 5000 теңге тұрады. Сонымен тойларды камераға түсіремін барып. Бірінші тойым менің. Ана енді не бол свадьбаға сәйкес келді, үйлену тойына сәйкес келді. Ол жерде сен таңертең барып ана қыз келіннің дайындалғанын түсіре бастайсың, сосын барып жігіттің дайындалғанын түсіресің үйден таң атпай. Соны туфлиді бөлек жүресің. Сағатын бүйтіп тағатын ше бүйтіп. Соны таң сағат қырытасың ше, дәу камера ғой ше. Содан оны түсіресің, соны гулянкада жүресің, сосын кешке тойда жүресің, соны түнгі 1-ге дейін жүресің ғой. Жай туған күн бір нәрсе болса, сен кешке бастайсың да түнгі 1-ге дейін бастайсың. Сөйтіп өліп жүріп, соң біткен кезде 5000 теңге береді. 5000 теңге. Кейде қысып қалатындар да болатын еді. 3000 теңге бересің. Сол жерде бір анау ақын бір тамада ақын әйел екен.
соған бардым да менің анама жазып беріңізші дедім, бір 4 жолдық бір шумақ өлең жазып беріңізші, мына менің бірінші табысым дедім да. Сонымен ана кісі жазып берді, көшті қылып, анашым бір нәрсе әлі не айлықады, мама оны әлі нетіп қойған, сақтап қойған оны. Бұл 2006-да болған әңгіме. Содан кейін үйге бардым да түнде бәрі ұйықтап қалған, кухняға жаңағы ақшаны қойдым, хатты қойдым, ұйықтап қалдым. Бітті. Ана жерде менің жаңа сіз айтқан сияқты авторитетім көтеріліп кетті. Мен шешім қабылдауға болады, маған уже шоколад бердім ғой. Жауапкершіліктен қорықпау керек. Жауапкершілік дейтін, өйткені сенің өміріңе сенен басқа ешкім бүйтіп алып управлять ете алмайды ғой. Иә. Сен өзіңе байланысты. Өйткені ертең сен саған осылай ата-анаңның давлениесі қатты сені сындырып жіберсе, ертең сен де балаңды сөйтіп тәрбиелеп жіберуі мүмкін деген сияқты ғой. Балаңа сен де сындырып, сөйтіп цепочка кете береді ғой. Одан бөлек, сен бүгін ата-ананың жоқ дегеніне қарсы тұра алмасаң, оларға өз арманыды, қалауын дәлелдей алмасаң, демек ертең сен басшың саған жоқ десе тоқтап қаласың. Досың саған жоқ десе тоқтап қаласың. Бір қызбен танысып үйінде жатқанда саған жоқ десе тоқтап қаласың. Демек алдынан бір әр кедергі шыққан кезде а деп кері шегіне беретін болсаң, адам ешқашан мақсатына арманына жете алмайды олай болатын болса. Кез келген сынақты көтере біліңдер, өйткені сендерге көтере алмайтын сынақ бермейді. Еще баяғыда сахабаларға сынақ келмесе уайымдап кететін. Біз назардан тыс қалып қойдық па деп. Неге бәрі жақсы көреді деп. Неге бәрі жақсы көреді, бізге де бір сынақ келмей ма деген сияқты. Сондықтан бұл ұбт-да бір кішігірім сынақ. Ертең бәрі мен бұрын сенбейтінмін, 11 бітіріп кеткеннен кейін айтатын еді, ұбт оңай нәрсе ғой деген. Қой деп бүйтіп ұбт-ны қатты бүйтетін едік қой. И қазір сен айтса дейтін. Мен қазір ұбт тапсыруға дайынмын, кіріп шығып андай. Спокойно. Ондай қобалжу жоқ. Сондықтан жауапкершіліктен, жалпы ұбт-дан бүйтіп қатты қорықпаңдар, қашпаңдар деген сияқты. Енді ұбт-ға дайындалу моменті бойынша бір-екі сұрақ. Бір нәрсе айтып кетсем, бағана айттық қой, ұбт тапсырған мамандығын таңдай алмай жүретін кезің деп ше. Осы жерде негізі көпшілік білмейтін бір зат бар. Көбісі ктан іліп кете берді. Но кта негізі ол да. Бала мысалы айталық әдебиетке, физматқа түсіп кетті деген. Бірақ оның арманы журналистика болсын. Сөйтіп елестейік. Ақсаған мысалы кезінде. Ол пәннің мамандығын оқып жүріп те өзінің болашақ мамандығын дайындалып тапсыра алады. Яғни бір жыл грантта оқып жүріп, оқуын тастамай, ол келесі мамандығына грантқа түсе алады. Сондай ма? Сонда. Оқып жүріп кете тапсыра. Яғни оған неден оқудан шығудың қажеті жоқ. Уақытша документін ала тұрады, сондай бір не? Жоқ, документ тұра береді. Яғни ол оқып жүріп ұбт-ны тапсырады да, келесі мамандыққа грантқа түсіп кетеді. Яғни мен шатастым деген ой болатын болса, бұны негізі көбісі қолданылмайды. Мен бірінші десатым бұнан. Күшті керемет лайфхак қой термин. Мына зат негізі көп айту керек деп санаймын негізі. Яғни оқып жүрсің бірінші курста, ол сенікі емес екенін түсіндің. Солай да болды да, қалап тұрып барған кезде, ой, мен кім емес деп ойлап қалатын. Иә. Сонда болған кезде, жетті ғой ана мысалы, сопромат термех, мысалы көбісі физматқа түсу оңай ғой, бірақ ананың ішінде анандай сабақтар бар екен, көбісі сезімде алмайды оны. Ол жерде еткен болған жоқ. Көрді, ол менікі емес екенін түсінгеннен кейін барып не істей алады, келесі мамандығын таңдай алады. Ол шығармашылыққа өтіп кетемін десе де ешкім оған кедергі емес. Сондай мамандық, сондай нәрсе бар. Бізге бір жыл демалып, одан кейін тапсыру емес, түсіп алып, дайындалып, тапсыра беруіне. Параллельно кете беру. Осыны ұмытпаңыздар. Вообще күшті нәрсе екен. Мен андай нәрсе не қылды, есіме түсті да, біз кейбір мысалға сіздің кейсіңізде, мысалы мектепте физика оқыдым, мысалы әдебиетке түсіп кеттім да, бұл жерде по идее біз екі полушарияны задействовать етеміз. И басқа сферадан мына сфераға келген адамдар бұл сфераның тақырыбын сол сфераның ішінде шыққан адамдардан әлдеқайда қызығырақ түсіндіреді. Сізде физика математический склад ума бар. Сіздің келтіретін мысалдарыңыз басқаша болады. Қазақ тілін грамматикасы жіліктеген кезде бір физикалық заңдылықтармен, бір ережелермен келтіресіз да, сол кезде балдарға оригинальный көрінеді. А чем сол салада тек қана сол үлгілермен, соның ғана, соның шеңберінде ғана ойлаған адамнан гөрі. Мысалға неде Америкада мынандай нәрсе бар. Университетке түсесіз ғой. Мейджор бар, майнер бар. То есть негізгі мамандық бар, второстепенный мамандық. Екі мамандық алып кетесіз. Негізгі мамандық IT, майнер мамандық психология спокойно алып кете алады. И оның дипломында IT-шің және психолог деп тұра береді. Өйткені айтады, мен маған қызығам, маған да қызығам дейді да. И сол кезде ол IT-да мысалға психологияға байланысты бір стартап бастап кете алады.
немесе психологияны түсініп жатқан кезде араласқан кезде IT-дің кейбір алгоритмдарын адамның бойында да мынандай нәрсе бар екен ғой деп жақсырақ түсіндіре алады да. Қазіргі таңда бір мамандықпен бір нәрсені алып кету өте қиын. Сол үшін бұндай мүмкіндіктерді де қарастыру керек. Кейбір кезде бір саладан бір сала ауысып жатырмын. То есть мынау да қолымнан келеді, мынау да қолымнан келеді болатын болса, қорықпау керек. Азеке сияқты рисковать етуге болады деп ойлаймын. Мен жаңағыда шынымен тауып алдым, мұғалім болған кезде қатаң ұяң үнді дегендер бар ғой, логикасын келтіресің. Бүйтіп жаттамай қарап деп ше, сол кезде ойландым, бір жерде естіп алғам, фисташки шағып деген сөз бар. Қатаңдар фисташки шағып деген сөз жаттап ал деймін да, ф, ш, ана жерде х бәрі бар деймін да. Ұяңға деймін, анау б, в-дан мен айтамын, Багажзадаева деп фамилияны жаттап ал деймін да, б, в, Багажзадаева ұяң болып шығады да. Үндіге таба алмадым оны, рылымыңын еуру дей сал десем, ой, сөйтіп шығатын еді. Бөлек. Менде бір лайфхак бар, осы туралы. Қазақтың 5 арысы мен 3 бәйтерегін қалай жаттау дейтін. Өйткені шатасып жатады ғой бүйтіп. 3 бәйтеректі жаттаған кезде 3 бәйтерек ә, е, и дегендай жіңішке дауыстылар тұр ғой. И 3 бәйтеректі фамилияларда тоже солай. Бейімбет Майлин, Ин. Андай енді ақ Сәкен Сейфуллин, Ильяс Жансүгіров, бар. Ал уже 5 арысында Міржақып Дулатов, Ахмет Байтұрсынов, бәрі о болып бітеді, сондай бір лайфхак болатын. Күштен кімдер әдебиет таңдайтындар керек болады. Мен мысалы неге әдебиет тастап кеттім деген сұрақтың mesela. Мен жаңағыдай 2 ай қалғанда әдебиеттен физика өсіп кеттіңіз. Бағдастарымызға неге өсіп кеттіңіз? Мынандай моментта аңсағанның кезінде айтты ғой, мен 19, менде матем full, яғни 25-тен 25. Одан кейін тарих, мен енді ОБТ-дан 25-тен 23 алдым. Бірақ менің әдебиетім 19-дан аса алмай қойды. 3 ай бойы 19-дан аспады. Яғни 3 ай бұна менің көзімнің минус кеткен себептерін біреуде содан деп ойлаймын. Әдебиеттер негізі көп оқиды. Байқайсыздар ғой, әдебиеттер мысалы не салған кезде, нәтиже салған кезде әдебиет көзін оқытатындар всегда жоғары болады негізі. Вот олардың конкуренцияның жоғары болғанына деп білемін. Және де олар көп оқиды негізі. Соны 19-дан аса алмаған кезде менің мұғалімім мен саған көмектесе алмаймын деп айтты. Сен менің деңгейімді білесің. Иә. Өйткені қазақ тілін жаңағыдай бір логикамен кәдімгідей қойып тастасам, қанша тапсырсам да негізі 25 саған екен. Қазақ тілі. Бір-ақ рет 19 алып қалғам, ол кезде кішкене балаларға айтар зат бар. Сіздер денсаулықтарыңызды күтіп жүріңіздер, өйткені денсаулықтарыңыз тікелей әсер етеді. Ауырған кезде пробный тапсырсаңыз, сразу 25 алып жүрген бала 19 асып қалады. Иә. Сол момент бар. Мұғалім айтты, көмектесе алмаймын деді. Енді ол кезде қазіргідей оқушыларда менде ондай мүмкіндік болған жоқ. Үздік мұғалімдерден оқу алу деген. Ауылдан бала болдым да мен, және Қарағандыда бітіргенмін негізі. Қай мектепте? Қарағанды облысында бітіргенмін. Жайрайым деген кент болады, 10 мың адам тұрады, 3 қана мектеп бар. Ол жерде бір мұғалім болды, мықты мұғалім болды, осы республика деңгейінде, бірақ бізде мектеп арасында конкуренция болатын да. Жаңа басқа мектептің баласын оқыту деген кішкене бір кереғар сияқты болады. Даже репетитор болған менен де. Сондай момент. Ол кісіге баруға еще менің қаражатым да болған жоқ. Ақылы ма еще? Еще ақылы, енді бүкіл басқа мектептен барып оқу деген мүмкіндік та. Бірақ мұғалім өзі сондай. Бүкіл не бойынша, облыс бойынша. Анам мұғалім маған көмектесе алмайды. Мен 19-дан аса алмаймын. Қанша дайындасам да. Репетитормен оқуға қаражат жоқ. Әдебиеттен курс негізі ең жақында ғана ашылып жатыр, әдебиеттен курстан негізі, онлайн курстар. Сонда мүмкіндікте бәрін көрдім да мен. Сол кезде мен депрессияда жүрдім, балалар айтады. 2-3 ай қалған кезде, кеше ғана сөйлестік қой, 2-3 айға қалған кезде ата-ана тек қана қолдау керек деп ше. Депрессияда жүрмін, сосын шаш деген былай кеткен, өсіп кеткен, әбіржіп кеткен. Жаңа жүрген кезде математикаға мұғалім келеді, нешта салып береді, кейін әріптес болды. Нұрболат берген. Мен негізі әдебиетті жаңағыдай әмшайра дегендер болады ғой. Ақын өлең жазып, сонда жүрген адам ғой. Но бірақ математикадан олимпиадикпін. Математикадан олимпиадик. Физикадан өзім кайфым үшін проекттер қорғаймын, қосымша заттар істеймін. Бірақ ОБТ тапсырам деген ой жоқ негізі физикадан. Это өзімнің кейде 4 шығам, кейде 5 шығам да. Қатты напряг жоқ ол жақта. 4 шықса, 4 шықты. Сен кішкене оқысаң 5 шығасың дейді. Жарайды оқыған, келесі жолы 5 шығамын дейді айтты. Сөйтіп жүрген ғой. Ұстазыма рахмет айтамын. Мен әдебиеттен физикаға 2 ай ғана ауысам деген кезде, осылай барып, алдына барып, көрініп,
мен осылай жасайын деп жатырмын, менің бұл шешімім. Ол кезде рұқсат сұраймыз ғой жаңағыдай, өйткені қарсы ғой. Жоқ деп айтса кәдімгідей көндіріп тастайтын мұғалімдер болады. Жоқ болды, таңдайсың ба, таңдап жүре бер, физика таңдамайсың, и все, мен айттым болды. Сұраған кезде жақсы деді, и ол жақтан қолдап алдым, физика мұғалімінен қолдап алдым, жақсы үйретеді ол кісі. Әдебиетке келген 19 балл, мен грантқа жетпейтінін білемін да, уже аңсаған сияқты. Білем, 3 ай қалды, 2-3 ай қалды. И математика мұғалім келді, кел, не болды саған? Осындай балым өспей жатыр. Осы жерде мұғалімдер негізі өте көп рөл атқарады. Құрметті мұғалімдер, особенно мектеп мұғалімдері, сіздердің сөздеріңіз ұбт-ға дайындалып жүрген бала үшін өте үлкен қолдау. Сіздердің мектеп ұбт-дан былай бөлек алынса да, бірақ сіздердің қолдауларыңыз өте маңызды, сондықтан оқушыларыңыз қолдап жүріңіздер. Осы жерде шақырып алады, енді болады, не болды? Осылай дайындалып жатырмын, жетпейді. Негізі ана жерде есептейтін болсақ, примерно көп қой уже бала. 110-нан асып жүрген бала. Әдебиет 19. Енді 19 балға дейін дайындау, оны тастау тоже жалко да, жібермейсің да. Ана жақта қанша 6 балл ғой? 6 балл емес, мейлі 4 балл қоссам жетіп қалады ау негізі. Дажмать ету ма? 4 балл дажмать ету. Анау балдан өсірген сайын ананың дайындығы жоғары бола түседі да. Кейде балалар болады, мен балым 42 аспай жатыр ағай дейді, сен дайындалып жатқаннан кейін түспей жатыр деймін да мен. Иә. Дайындалмасаң түседі ары. Менде ана жағдай болды, бір рекорд қойған оқушым болды. Ол бір рет ұбт-ын тапсырады, 42 алады. Екінші рет тапсырса, 5 рет тапсыруға болады. 5-шісі маңызды емес, тамыз ғой өйткені. 5-шісін тапсырмай қойсын, 50 балл жинамай қалса тапсырады негізі. Жақсы ұбт емес. Ақыл үшін ғана тапсырады. Екіншісін, үшіншісін тапсырады, 42 алады. Ағай өспей жатырмын ғой дейін да. Сол кезде айтамын осы сөзді. Төртінші ұбт-да 45-тен 45 қояды. Төртіншісінде. Шақ бол ғой жаңа разница. Шақырып алады математик мұғалім. Сен математик мұғалім боласыз дейді. Негізгі менің идеям мамандық таңдағанда, менің идеям мұғалім болу. Мен ең бірінші жолымды музыка мұғалімінен бастаған. Оны маған ата-анам ол жолды салып берді. Музыкальный данныйлар бар ма? Мен республикадан не алғым, гран-при ұтып алып, сондай. Данныйлар бар. Жоқ, шын, гран-при ұтып болды, кәдімгідей қазір алтын домбыра. Музыкальный школаға қатысыңыз ба? Қатысқам ғой. Музыкальный школаға қатысыңыз? Қатысқам, қазір кішкенеден артында домбыраны тартып беремін. Тартып беруге болады. Жоқ, шын, подкасттың соңында бірге мен аяқтан шықты. Кәдімгідей, бірақ ол моменттен ата-анам өзі қайтарып алады кейін. Өздері соған дайындап келіп, ол мен кішкене жарап менің де арманым бола бастайды. Негізі ол арман ата-анамдікі осы жерде. Ата-ана ержан мырза күшті түсіндіріп беретін шығар. Ата-ана бала арқылы өзінің арманын орындауға тырысады. Жете алмай қалады. Осы нәрсе менің отбасымда болды. Менің әкем жаңағыдай гитарист, музыкант болған, бірақ атақты музыкант болып кете алмаған да. Қолын сындырып алған да, мотоциклмен жүр, бұл кезде кішкене мотоциклмен жүрген кезде, ары қарай уже басқа жұмыстармен кетеді. Сол орындалып келеді, мен республикадан жаңағыдай ұтып аламын, Қарағанды облысының бір, республикадан бір жаңағыдай кубок. 10 сыныпқа келгенде сөйлесті да, балам, мүмкін музыкант болмай қоярсың дейді. Мен соған келе жатырмын да. Бірақ олардың жолы идеясында да, сен өнер мұғалім болсаң, өнер адамы болсаң қалай боласың деген сияқты да. Өнер енді жаңағыдай бөлінеді ғой, мына жаққа екі жаққа кетіп қалуы мүмкін деген. Қорқады да ана жақтан. Жаман жаққа кетіп қала ма деп қорқады да негізі. Содан сақтағысы келіп тұр. Бірақ отбасы жағын айтқаннан кейін оны қабылдадым, жақсы. Осы жерде Азамат мырзаның бір айтқан дүниесі бар ана жерде. Жігіттер, қыздар, егер ата-аналарыңа сөздерің өтсе десең, мүмкін менің ойым ақша тапсаңдар болады. Мен кішкентай кезімнен ақша тапқан деңіз. Үйге ақша алып келіп бергеннен кейін мен сөзім сәл өтімді болатын. Өтімді жаңағыдай жүлде алып келесің, магнитофон ұтып алдың, үйге алып келдің, үйде магнитофон бар деген сияқты, телевизор бар деген сияқты. 12 мың теңге ұтып алғанбыз кезінде. Оны беріп, ол кезде әкемнің айлығы 6 мың теңге болған. Мен 12 мың теңгенің жартысын ұтып келіп тұрмын да. Жатам папа қалайсың? Білмеймін сондай отыр ғой, жатам деген сияқты. Жатам папа жұмыстан не алды да. Сен математик мұғалім болса деді. Данный бәрі тұр, физика таңдап түс деді да. Осы жерде жаңағыдай математика мұғалімнің қолдауы, физика мұғалімнің қолдауы. Ата-анаммен сөйлестім, осылай. Жақсы деді соны.
сенің өмірің ғой. Біз енді сені музыкадан қайтардық енді. Олар уже бір минуста тұр да негізі, уже қарызда ғой негізі, өздері алып келіп таңдасаң жақсы деді, сенеміз ғой деді. Бірақ мен түсіп алғаннан кейін, кейін басқа подкастқа айтып беретін шығармын. Мен грантқа түсіп алғаннан кейін оқымайын деп дауыс шығарамын. Университет оқимын деп па? Иә. Бір жыл дайындаламын, бір жыл жұмыс істеймін, жаңағы разнорабочий боламын деген өзіміз сондай темаларымыз да. Но бірақ оны кейін айтып беремін. Оны келесі подкасттарда көресіздер. Иә, құдай қаласа. Төртеу түгел болғанда. В целом мынау ұбт-ға қатты былай дайындалған кезде белгілі бір процент какой-то бір не болу керек, бір релакс болу керек сияқты, расслабление. Иә. Андай, менде всегда успокаивать ететін нәрсе, қуған жетпес, бұйырған кетпес. И барлық нәрседе қайыр бар. Мен мысалы бір балл жетпей қалды, грантқа түсе алмағадым, бірақ кредит оқыдым ғой. 2 жыл кредит оқыдым. Сосын рахатын көрдім да. Анда грантта оқып жатырмын, стипендиядан айырылып қалмау керекпін деген бір стресс болған жоқ. Алғашқы 2 жыл вообще былай изи оқып, мен полностью освобождение, сабаққа барудың керегі жоқ. Сессия керек, ағылшын тілі. Мен өзім лицейде оқыдым, 5 жыл ағылшын тілін олимпиадник болдым. Біздің сабақтардың бәрі ағылшын тілінде. Мен университетке келдім, олардың бірінші сабағына қатыстым, примерно бір алфавит деңгейінен бастап жатыр екен. Мен бір-екі ауыз сөз айттым, бәрі аузы ашылып қалды. Апайға айттым, апай мен кете берейін. 3 жылдан кейін келейін да деді. Осылай қарап тұрды, жарайды деді. Сессияға келемін, 5 сабақтан емтихан тапсырамыз. 3-еуі, 4-еуі автомат. 5 кітап қойып береді. 1-2 кішкене қырсып, кірсейші дейді да, кіресің, бәрібір 5 алып кетесің деген сияқты. 2 жыл мен ана жұмыс істедім. Мен барып, мектепке барып, мен ағылшын тілі мұғалімдігін оқып жатырмын. Маған университет қызық емес, бірақ практикалық түрде балдармен жұмыс істеп, сіздің сабақтарыңызға кіріп үйренгім келіп жатыр. Керемет, күшті. 2 жыл соны оқыдым ба, 3-4 курста бізде не басталады? Бала психологиясы, ағылшын тілін үйрету методологиясы, сол мен уже 2 жыл соның практикасын көріп келгенмін. Ой, балаға былай түсіндіру керек, балаға былай үйрету керек, балдар мектепте былай тыңдайды дейді. Ол жағынан таш автомат. 3 курста ғана бізді неге ауыстырды? Грантқа ауыстырды. Но мен 2 жыл өзім кәдімгі релакспен, стрессіз жақсы оқыдым да. Яғни кейбір нәрселер болмай бара жатса, оның міндетті түрде бір қайырлы жағы бар екенін ескеру керек. Сол қайырлы жағын көріп, пайдаланатын болса, өкініп, стресске түсіп, депрессиват етудің орнына қайтаға соның пайдасын көріп алады. Тамаша. Бір балл жетпей қалды демекші, менің досым бар. Общем, бізде физика мұғалімі профориентолог болатын бізде. Оған төлеп жатқан ешкім жоқ негізі, бірақ физика мұғалімі сонда жауапкершілікті өзіне алған ғой. Жақсы екен. Ол басқа пәндерге де көмектесетін ше, мысалы жаңағыдай географтарға көмектесетін. Сол кезде мен 2013 жылы тапсырдым ұбт-ны. Сол кезде білмеймін неге олай айтқанын ше. Мүмкін енді зерттегенде шығар. Сендердің жылдарында балл 20 балға өседі дейді. Сенде бірақ 30 балл жоғары алыңдар деді. 20 балл деген. Қойшы деген дема кетеді ана жерде. 20 балл деген не деген сияқты да. Қызығына да біз білеміз, что 91-лер, 92-лермен оқығам. 91-лер 45 баллмен грантқа түскен. Ойбай, ужас. Общий, если что, оқушылар көріп жатса, общий 45 баллмен грантқа түскен. 100-ден 45. 25-тен 45. 25-тен 45. Там 25 апсайды. Окей, 100-ден 45 деп айта берейікші. Не болса, көзі жұм, иә. Бүкіл әріптерді а деп шықсам. Деп шықсам 62 оқыды. Бөдеу керек па сол үшін. Сол қойын кепші, қачап 20 балл. Қызығына да, бізде минимал балл грантқа түскен кезде 75 балл да. 30 балға түсіп кетелік бетті. Сенде 1 балл ғой жаңағыдай. Бізде соншаға өсіп кетеді. Әне минимал грантқа түсіп балл 75 балл. Менің досым 74 алдым. Алып тастаған кезде. 1 балл. 1 балл жетпей қалды. И 74 анау неме квотамен анау және атсыз өтіп кеткенде бар. 2-3 балл оған іліге алмай қалды оған үшін. Қызығы неде? Кейін ата-анасы ана өзіміз оқытамыз дейді. Ол жаңағыдай өзінің қалаған мамандығына кетеді. IT-ға кетеді, IT-ға түседі. 1 балл жетпей қалды. Қазір үлкен бір компанияның ішінде жаңағыдай жақсы бір қызмет атқарып жатыр. Сол кезде айтады, қазір жақында үйде баняда отырмыз. Сосын әзір 1 балл жетпей қалған дұспот дейді. Мен ұбт саласына кейде арасында ұбт жайлы тема кетіп қалады да сол кезде. 1 балл жетпей қалған жақсы болды дейді. Жаңағыдай әр нәрсенің қайыры бар дегенге айтады. Жанында жүр сондай. Сосын бір лайфхак бар. Вознаграждение деген. Короче, бізде мектепте мен сондай істейтін. Егер мен тарихтан қазір 22 баллдан ассам, мен сникерс жеймін деген сияқты. Или там мен өзіме бірдеңеге позволить етемін. И сол схема қазір менде де бар. Типа, мысалы үшін мен осы айда 2 концерт
жүргізсем мен өзіме там новый аяқ киім аламын деген сияқты. И сондай X-Mind дейтін приложение бар. И сол кезде өзіңе каждый раз вознаграждение. Сен мысалы үшін бірдеңе істейсің ба, бүйтесің деген сияқты. Мен алдыңғы жылы өзіме бүйтіп қойып қойғам, толтырып миссияларды қоясың. Мысалы үшін Алматыда и Астанада үлкен концерт. Екеуінде минимум 300 адамнан болу керек. Вознаграждение Дубай деп қойдым да. Сөйтіп екеуін бердім, болды, мен Дубайға баруға лайықтымын. Дубайға барып келдім. И сосын там мысалы үшін үйде мен андай балалармен 5-6 бала болып тұратынбыз. Басқа үйге көшу, жалғыз өзім немесе 2 адам болып тұру, и жайлы үй комнатаң үйің болу дейтін сияқты, сондай ауыстыру, вознаграждение үйге там сетелік бірдеңе деген сияқты күшті. И солай каждый раз өздеріңе бір мини миссия ғой. Типа осы апта мен егер бүкіл сабақты жақсы тапсырсам, онда мен боулингқа барамын деген сияқты ма, или мен кинотеатрға барамын деген сияқты. Ол сенің кинотеатрға баруыңды қызықтырақ қылады. Сен чем обычно киноға барғаннан қарағанда, анау барғанда өзіңді тәттірек болады. Герой сезініп. Сендер жай келіп отырсыңдар, мен сабақ жақсы оқып келдім. Нәтижесінде келіп тұрмын. И солай өздеріңе вознаграждение сөйтіп қойып қойса да, түсе алмай қалсаңдар, зато сен келесі апта киноға одан қатты барғың келеді. Келесі пробныйға деген сияқты. И солай өздеріңе бүйтіп мотивация өздеріңе. Болу керек, шынымен дұрыс айтасыз. Жаңағы неде де мынау ұбт жақындап келе жатыр, ойбай енді ұйықтамай дайындалайық, немесе бәрін таста. Сіз жаңа айтқан сияқты, егер денсаулығың бір нәрсе болып қалса ше, ауырып қалсаң, ол басындағы информация шықпай қалады ол жерде. Сондықтан мен ойлаймын андай ұйқы, спорт, тамақтану бәрі қатар болу керек. Иә, түні бойы ұйықтамай дайындаламын деген. Баяғыда мен Қызылордада жұмыс істегенде сондай бір қызық не бар еді, үрдіс бар еді. Бір тоқсанда бір рет бүкіл оқушылар ұйықтамай түні бойы мектепте дайындалады. Бірақ Қызылорданың оқушылар шынымен дайындалатын еді. Анау ойлайсың ғой, түнде келіп сол әңгіме дүкен болатын шығар. Жоқ, кәдімгідей дайындалады, ұстаздарда қалатынбыз түні бойы. Бірақ мен мына нәрсені кейін түсіндік қой. Мен ұйықтағанда ғана қысқа мерзімді жадымдағы, яғни бүгін оқыған ақпараттың бәрі ұйықтағанда ғана ұзақ мерзім жадыма жазылады. Ұйықтамасам ол жазылмайды, сол күйі қалып қояды. Бұның бәрі бірдіге болу керек. Тамақтануым, спортым, ұйқым, баланс болған кезде ғана мен өсем. Басқаша никак. Осы дайындық бойынша енді қазір дайындықта көп қой, отвлекающий фактор дейді ғой. Бізде баяғыда телефонымыз простой шұқылайтындай ештеңе жоқ еді оның ішінде. Соның өзі шұқыладық қой біз. Иә, соның өзін шұқылайтын бірдеңелер, ойындар тауып. Телефонда болған жоқ. Бір-бірімізді шұқылап отыратынбыз. Сондай отвлекающий фактор маневр дейді ғой, қазір көп қой. TikTok, Instagram, біреулердің өмірі қызық. И сөйтеді да, ананы қарайды, мынаны қараймын дейді да, сериал көріп кетеді, кино көріп кетеді, сөйтіп түнде дайындалайын десе ұйқысы келіп кетеді. Немесе там кешке дейін наоборот дайындайды, түнде ғана дайындаламын дейді да, сөйтіп ертесіне маужырап отырады да, новый информацияны қабылдамайды. Ұйқысы қанбаған адам дым істей алмайды деген сияқты. Сөйтіп уже бір режим бұзылды ма, бүйтіп круг ол кете береді, айнала береді, сосын пробный тапсырған кезде аз жинап қалады да, одан бір настроение түседі, и сөйтіп бір цепочка кете береді ғой. Енді осыдан қалай отказ беру деген сияқты. Мысалы үшін мен телефонды қарамаймын. Қазір отырамын дейтін. Қиын ғой оларға бірдеңе келіп қалса шұқылай бергісі келеді ғой, ондай қатты қызық болады ғой. Соған бір-екі нәрсе айтып жіберсеңіздер, өйткені қазір YouTube көріп отырып, басқа бір-екі нәрсеге кіріп, қайттан YouTube-қа кіреді. Мысалы YouTube көріп отырып, біреуге сообщение жазады, обратно YouTube-қа кіреді ғой. Сондай өз подкастты сөйтіп та көріп отқан шығар. Планшетте мен ноутбукты қойып қойып, мына телефонмен шұқылап басқа нәрсе істеп отырамын, параллельно. Екі нәрсе. Или қай жерде көріп отыр деген сұрақ тоже. Много функциональность. Иә. Ана мен не етемін ғой, эфирларда прикол ұстаймын ғой. Соткаңызды вареньеге тіреп қойып отырсыз ғой, қазір мені тыңдап деймін ғой. Бұл күшті өте маңызды. Google компаниясынан андай нәрсе оқыдым. Өте маңызды жиналыстарға қызметкерлер соткасын сыртта тастап кетеді екен. Өте маңызды деген жиналыстар бар екен. Сол жерде қызметкерлер соткасын тастап кетеді. Неге? Мынандай нәрсе дәлелденген екен. Мен қазір отырмын, бір маңызды жиналыс жасап отырмын, бір нәрсе талқыланып жатыр. Мен тұрамын да, қалтамнан дызды табады сотка. Әшейін бір хабарлама келді. Ашып бүйтіп қараймын да, деймін да, қайып жабамын да, сізге қарап жалғастырамын ғой. 23 минут керек екен маған толықтай сол жерге оралу үшін ше, жаңағы фокусым жинай алу үшін. 23 минут дейді. 23 минут кетіп қалды ма сонда? 23 минут артқа кетіп қалды. 23 минуттан кейін сен нетесің, қайтадан мына жерде сөйлесіп жатыр едік қой деген сияқты кіріседі екенсің да. Сондықтан бұл маңызды, өте маңызды, шынымен андай. Отырасың, бір жерде сөйлесесің, зытты да қалады ғой. Бірақ сен мысалы физикаға дайындалып отырсың. Физикаға дайындалып отырсың, мына жерде бір маңызды бір потокқа кірдік, маңызды бір тарихтан немесе тарихи бір оқиғалар деп күштеп көрсін, зытты да қалды. Қарайсың, іштесің,
бір қарап қалсам 15-20 минут өтіп кеткен. Өйткені кіріп кеттің ана ішіне. Әшейін дыз дейді, анау саған сөйтсем болмай қалған досың прикол болған. Иә, менде қызық болған, ана 2015-те Меккеге барғам, сол Қағбаның алдында отырмын ғой, мен дұға етіп отырмын. Сосын соткым дыз дей қалды. Ашсам, анау мұғалімсіз чаты болады ғой класстастардың. Сол чатта бір болмайтын бір видео да ана жерде. Мен күлемін десіңдер, бүкіл бәрін бытшын шығарыңдар ғой деймін да. Тура сол сияқты сен дұға дайындалып отырсың, нетіп отырсың. Кешегі Ерекең айтқан сияқты жаңағы помидор әдісі бар, не әдісі бар. Менің бір уақытым болса, бәлкім 20 минут, бәлкім 30 минут, сотканың дыз демейтін уақыты. Соткаға ешқандай хабарлама келмейтін уақыт. Я жаңағы дыбыссызға қойдым, экран төмен қаратып қойдым. 20 минут, тіпті будильник қойып қоямын. 20 минут мен қазір мынаны оқимын. 20 минут өткеннен кейін енді демалыс ретінде енді миымды демалтып алайын, миым күйіп кетті дейтін кісілерге ми күймейді и ми демалмайды. Меніңше физика оқығанға қарағанда отырып тикток көргенде менің миым тиктоктан көбірек қиналады негізі. Өйткені тым көп не бар ана жерде, тым көп эмоция бар. Сосын 15 секунд сайын эмоция секіреді. Спектр эмоция. Иә. Мен бүкіл денем оған эмоциямен жауап береді да, оған бүкіл денем жауап береді. А мен әшейін тикток көріп отырмын. Негізі дуду бір бомба жарылды, шошып кеттім. Келесін еттім, әдемі бір күшік жүгіріп келатыр. О деп қалдым. Бүкіл. Енді бұл нәрселер маған миымды одан қатты шаршатады, еще денемді де шаршатады. Егер мен физика оқып жатырмын, жарты сағат оқыдым, шаршап кеттім ба? Ауыстырамын ғой. Тарихқа ауыстырайық. Мен миым демалады тарихтан. Сосын қайтадан физикаға кірістік. Енді менің демалысым тикток емес. Бәлкім демалыс 15 минут далаға шығып серуендеп қайту күшті демалыс. Бәлкім 10 минут досыммен отырып сөйлесу күшті демалыс миым үшін. Бірақ нақты тикток емес, не емес, жаңағы YouTube емес. YouTube деген YouTube'да пайдалы контент болуы мүмкін. Кейбір біреуді расслабиться етем, отвлекаться етем. Ол миф па сонда? Ол миф дегенде ол маған өте тәтті. Теоретически былай, мына эмоциялар ішінде дофамин бар. Дофамин наркотик. Мен көре бергім келеді. И не үшін тәтті? Виртуальный өмір 15 секунд сайын маған эмоция берген үшін мен байланып қаламын оған. Өйткені ана жерде виртуальный өмір күшті. Бір кезде қарасаң бір сен армандап жүрген бір ММА-дан бір торта жетістікке жеттің. Рекомендация жұмыс істейді ғой еще. Иә, тура маған керегін тауып алады ол. Иә, сосын мотоциклмен кетіп барады. Кликбейт нәрселер көп қой. Иә. Сосын кетіп барады. Енді шындық қалай? Реальностьта біз қазір мына жерде 2 сағат отырамыз ғой. Метеорит құламайды аспаннан. Біз 2 сағат отырамыз, мына жерде бір төбелес болмайтын сияқты. Иә. Мына жерде сонда ғана реальностьта мына жерде бір землетрясение не болмайтын сияқты. Сол жер қайтып реальность андай да 15 секунд сайын маған дофамин бермейді. Енді мен шындықты қабылдай алмай маған ана виртуальный реальность тәтті болып кетті да, ол өтірік әлем. Мен сонда шындыққа қарсы шығып жатырмын. И оған қоса менің ағзам 15-20 секунд сайын эмоция сезуге жаратылмаған. Менің ағзамда бәрі өзінің ретімен стабильный. Иә, бәрі стабильный болу керек. Ағзам шашылмайды. Сонда бүйтіп айтады ғой, мен андай бір 40 минут бір рилс көріп отыр едім, что-то бір кофе ішіп қайтайықшы, басым ауырып қалды дейді ғой. Өйткені менің ағзам ондай спектр эмоцияға жаратылмаған. Сондықтан бұны шатастырмау керек. Демалыс деген тикток емес. Демалыс деген отырып басқа сабаққа ауысу. Миым тынықтырып алайыншы деді. Біздің ми ұйықтап жатқанда да ол жұмыс істеп жатады. Ол бәрін ұстап жатады. Так, мына жер қауіпсіз ба? Бір нәрсе тарс ете қалса оянамыз. Бәрін есептеп жатады. Сондықтан миды тынықтыру соткымен емес. В целом адамның ерік жігері көп жағдайларда әлсіз болады. Ерік жігеріне қарсы бір соблазнға қарсы тұру қиын. Ерік жігері әлсіз. Сол үшін андай коллективный разум. Сол үшін коллективный разуммен әрекет еткен әлде қайда пайдалы. Мысалы мен жалғыз отырсам телефон шулап кетемін. Бірақ біз төртеуміз отырып УБТ-ға дайындалсақ, төртеуміз отырып келісіп алсақ, не істейміз? Телефонға аппликация етпейміз. Бір-бірімізді мотивация аламыз. Мысалы челлендж қоямыз 2 сағат. Челлендж қоямыз жарты күн деген сияқты дайындық. Яғни мысалы біз кейде жігіттермен отырған кезде айтамыз, кімнің телефонында түнде әйел бірінші сағат счет сол төлейді дейді ғой. Кім бірінші телефонға аппликациясы бәрімізге мороженое береді. Пирожки, да? Кім бірінші блин что-то жігіттер болмайды, мен шаршап кеттім. Телефон дейтін болса, бір нәрсе әпереді. Сол кезде сен не істейсің? Өзіңді, ерік жігеріңді сила воля сөйтіп күшейтесің да. Поэтому жалғыз емес, топпен, адамдармен, достармен, таныстармен дайындалған кезде эффект әлде қайда көп болады, және бір-бірімізді жағымды мотивацияны әлде қайда жақсарамыз деп. Исламда да 3 адам жамағат деген бар ғой. Мысалы біздің кезімізде мынау комплексный тестілеу августта болатын.
не деген жаман күндер болған. 25 майда мектеп бітіресің, 3 ай демалудың орнына 3 ай университетке дайындаласың. Қазір сондай. Августта оны тапсырасың, одан кейін үйтіп уф деп, короче, результат шығады. Сен оқып барасың, бір жайсыз дайындалмайсың. И біздің кезде системда дайындық болмаған, мектеп қатты көңіл бөлмеген, біз не істедік? Бір ай 4-5 жақын араласатын достарымызбен арнайы квартира сымать еттік. Ата-аналарымыздан ақшаны алдық, продуктыны алып қойдық, кезекшілікті реттеп қойдық. Бір ай бойы үйде тұрып дайындалдық. Керемет. И біздің алдымызда бітіріп кеткен университетте оқып жатқан жақсы олимпиадник балдар бар еді. Біздің братандар ғой. Шақырамыз. Братан келіп бізге физика түсіндіріп кетші. Олар жақсы тегін келеді, анда бізге риза болып. Братан келіп нені математиканы түсіндіріп кетші дейсің. Немесе бағанағыдан да мектеп класста бір олимпиадник балдар болады, олар шақырамыз, олар сабақ түсіндіріп кетеді. Андай бір курс жоқ еді, барамыз курс жоқ еді. Получается біз үйде өз-өзімізбен курс құрғанбыз ғой сондай. И мен байқағаным, сол кезде бір ай дайындық менің бір жылдық дайындықтан әлдеқайда көп эффект берді. Біріншіден, бір майндтағы, бір ойдағы, санадағы балдар болу керек. Біреу қыдыратын, біреу шошақай, біреу прикольщик, біреу там грустный, біреу болатын болмайды. Біз не үшін келдік? Сабақ оқуға келдік. За идею. За идею. Демалатын кезде 2 күнге, 3 күнге коттедж снимать етесің, қыдырасың, демаласың. Сол жерде отырып, мен сабақ оқитын едім, кітап оқуға келдім десе, сол жерде сен нефтемші боласың да. Мына жерде біз УБТ-ға дайындалуға келдік. И сол нені, топпен, бір ұжыммен дайындалу техникасын қолданатын болсаңыздар, ол сізге өте көп жақсы эффект береді. Тамаша. Ұжымға байланысты әдебиеттанда мен жалғыз болдым. Сен ше? Менде досым бар еді, Еркежан деген. Сол атымыз біздің ерекше еді ғой, Аңсаған Еркежан. Қыздың аттары ғой. Аңсаған Еркежан деген. Қыздарға қойған. Екеуміз келе жатыр десе. Қыз келе жатыр деп. Жаңа менің бір сәл бір сол жолдан кетіп қалған себептерім біреу сол болды деп ойлаймын. Жалғыздық, жалғыздық. Яғни қолында бар ғой. Яғни бірге дайындалатын адам бола алмады. Жоқ. Кіммен дайындалайын десем, бірақ енді қазір мүмкіндіктер бар ғой, енді қазір мысалы онлайн, мысалы тұрасың, қалаған мұғалімнен оқи аласың. Қалаған курстар бар. Адаммен оқи аласың да, допустим, мысалы блогер болатын болса, бірге дайындалайық деген сияқты. Ол да мысалы оқушы да кейде. Бірге дайындаласың. Енді бір момент, енді онлайнға келетін болса, олар соткамен дайындалады да, соларға не айтасыздар деген сұрақ қой. Жүктеуге болады ғой қазір. Өйткені қазір байқаса, офлайн курсымен саны салыстырған кезде онлайн оқушылардың саны көбірек бола бастады. Суммасын есептейтін болсақ, оған оңай болады. Ауылда отырсың, офлайн мұғалімі жоқ, бірақ Астанада күшті бір мұғалім отыр. Шетелде күшті бір мұғалім отыр. Спокойно онлайн, конечно, оның мүмкіндігі тек қана өсе береді. Соларға сотканы дұрыс қолдану жайлы қойсаңыздар кішкене. Не беспокойтты, мен анда прямой эфир жасап жатырмын ғой. Анау бір номер звондай береді. Вот. Анау өшіргенше сенің прямой эфирің тоқтап қалады. Енді анау авиарежимге қойын десем интернет жоғалып кетеді. Сосын деп жаңағы нені өшіріп тастап авиарежимді өшіріп тастап Wi-Fi қалдырсам WhatsApp-тан звондайтындар бар, сондайсың. Кейін жұмыста бізде бір қыз бар, ол бүйтеді, андай бір арнайы бағдарлама бар екен, сен қойып жүктейсің да, қойып қояды екенсің да, таңғы 11-ден кешкі 6-ға дейін Instagram блокер деп тастайды екен. Инстаграм істемейді, кірсең де жазылып тұрады қап-қара экран, саған кіруге болмайды деп ше, кіруге 8 сағат қалып не приложение? Білмеймін, сұрайын. Неге жазып жіберіп, комментария жазып жіберіп. Қандай лайфхак бар? Мен мысалы үшін Инстаграммен TikToктың уведомлениесін алып тастағанмын. Маған күшті сообщение кірсеңіз ғана кіресіз. Кірсем ғана барып қарай аламын. Ол да бар. Сосын не беспокойтқа кіріп настройка жасауға болады екен. Мына бағдарламалар жұмыс істемесін деп ше. Инстаграмда телефон емес, нақты бағдарламалар қойған. Таңдайсың да, мынау бағдарлама істемейді, мен не беспокойды басқанда деген кезде. Сол, ол да кірді. Мен үшін жаңалық. Инстаграмнан алып тастасақ болмайды. Жазады ғой, жеке консультация келсем болады ма, курсыңызды алсам болады ма, мынау туралы ақпарат беріңізші деген сияқты. Андай автоматизированный нелер бар, жауаптар бар, тік, мысалы бағасы, күні, қашан деген сияқты. Программа жұмыс істейді. Кейбіреулер не алады, мысалы мен кейде уақыт бөліп, дайректте хаттарды оқимын. Одан кейін олардың барлығын жинап, жеке жауап бере алмайсың, бірақ жинап, осыдан бір рилспен жауап бересің, бір постпен жауап бересің, бір сұрақ жауап сессиясын өткізген кезде жауап бересің. Сосын ондай нелер, уведомлениялар керек, бірақ мысалы енді біз УБТ баласы айтып жатырмыз ғой, 11-ші класс болды. Оған қатты бір уведомление келіп, ондай бір мазалайтындай бір ситуация жоқ. Спокойно өшіп тастауға болады. Немесе андай бар, сенімді партнер. Мысалы телефон беріп қоямын. Әзеке қарай тұрыңыз, мен бір сағат сабақ оқиын деп жатырмын.
Маңызды звонок болса айтасыз. Иә, маңызды звонок болса айтасыз. Маңызды болмаса мынау. Все хорошо. Маңызды деген кім? Маңызды деген кім? адамдар қойса. Жаңағыдай избранный номерлер бар ғой. Примерно солар ғой, мысалы, маман звондап жатса, әйелім звондап жатса деген сияқты. Маған әйеліміз звондап жатыр, подкастта отырмыз. Сондай нәрсеге мысалы жауап бере алатындай. И телефон беріп қойдым, все, сен мені тыныш. Потому что ана не бар? Ағылшынша маркетингте оны көп қолданады. Адамда андай возможностьті өткізіп алу қорқу бар екен. А вдруг маңызды уведомление, вдруг маңызды сообщение, вдруг маңызды предложение. Менде фобия бар еді, менде телефон өшіп қалудан қорқамын. Телефон өшіп қалса, как будто біреуге звондап жаңа ғана саған 4 миллион салып жіберейін деп жатыр едім. Телефоның өшіп қалыпты ғой сенің. Сондай қорқыныш болатын. Немесе сен орнына жауап бермедің, заказды басқа біреуге беріп қоятындай деген сияқты. Адамда упускание болады да. Солай болмас үшін телефонды бер, қарасын, тексерсін, сообщениеға жауап берсін, звоноктарға қарасын. Маңызды бір нәрсе болса, саған келіп айтады. Маңызды нәрсе болса, сенің қаншама уақытыңды, энергияңды қайтаға қорғайды. Или жақындарыңа түсіндіріп қою керек, что ОБТ маңызды екен. Қазір саған звондау емес, жазу деген сияқты. Мысалы үшін мен бөтен номер звондаса никогда көтермеймін. И сол үшін маған мен керек адамдар бірінші жазады. Анс, қазір саған звондаймын. Дейді да, сосын барып дайындал, мен дайынмын звондауға деген сияқты ғой. А не так, чтобы біреудің алло қалайсың деп, біреу может басқа бір маңызды жерде отыр деген сияқты. Еще алмаған ренжиміз ғой ше біреу. Сондықтан біреудің положениесіне кіруге тырысыңыздар. Если ОБТ тапсырып жатқандар болса, оларға барынша мазасын алмай, өзі бос уақытында өзі ақ жазады ол. Қалайсың деп, өзі ОБТ-дан басқа бос уақыты болса. Бізді көріп отқан ата-аналарға мына нәрсені, екі нәрсемен айтқым келеді. Маңызды деген. Біріншісі, ОБТ марафоны бұл ата-ана мен баланың марафоны. Аны бір оқушы емтихан кіріп барып мұғалімдеріне қарап айтқан екен ғой, қазір тексереміз маған не үйреткендеріңді деп. Тура сол сияқты. Яғни УБТ-ға дайындық үшін сен ата-ана ретінде қаншалықты жағдай жасадың. Элементарный бір сабақ оқитын партасы бар ма үйде? Свет бар ма? Жеке дайындалатын бөлмесі бар ма? Немесе 6 бала бір бөлмеде тұрып жатыр ма? Ручка дәптерін алып бердің ба? Керекті нәрсемен қамтамасыз еттің ба? Және үйде, жарайды ол материалдық нәрсе, қазір кейбір айтуы мүмкін, ауылда тұрамыз, жағдайымыз жоқ, ақшаға байланысты. Ең маңызды үйде позитивті, жағымды, психоэмоционалды жағдай қалыптастырдың ба? Күйеумен қырылыспа, әйелің ұрма, бала-шағаны айқайлама, ұрыс керіс болмасын, енелер там келін деп 40 жастағы мамасына айқайлап жүрмесін. Келіндер қазір сәлем салудан қойды. Олардың барлығы баланың дайындығына, концентрациясына әсер етеді ғой. Үйде благополучный жағдай болады, кім келді там, ағерге келді, кім келді, аңсаған келді. Все, жақсы балам келді, тамағыңды іше, бөлмеңе кір, дайында. Қазір аңсаған дайындалады, шуламаңдар. Телевизордың дауысын жай қой, бір-біріне айқайласпаңдар. Күйеуі мен әйелі, баламыз қазір маңызды етіптен өтіп жатыр. Осы күндері ұрыспай қояқ бір-бірімізбен. Жақында пробный келе жатыр, бір-бірімізбен қырылыспай қояқ деген сияқты. Ересек адам сен жауапкершілік алу керек. Болмайтын нәрсеге қайта ұрыса берме. Өйткені бала, папам мен мамам ұрысып қалды, не болады, қалай болады, не істейді деген, ол физиканы түсінбейді. Ой басқа жақта кірмейді. Оның переживание, тревожность өте қатты кері әсер етеді. Біріншісі осы қамтамасыз ету, және екіншісі кеше де конференцияда балдар сұрады, мынау УБТ-ны тапсыру ата-ананың үмітін ақтау деп қарамау керек. Өйткені УБТ ата-ананың үміті емес. Ата-ананың үміті сенің жақсы тәрбие алып, адал бол, еңбекқор бол, ешкімге арамдық жасама, ешкімнің ала жібін басып өтпе, ешкімге зиян келтірме, пайдалы адам. Міне, сенің осыны жасай алдың ба, не жұмыс істеп жатсың, қанша тауып жатсың, кіммен жүрсің, еш маңызды емес. Сен жақсы адам болып қалады. Міне, ата-ананың бәрі үміті осы. Ал қашан ата-ана өзінің үмітін, өзінің ақ сүтін баланың материалдық жетістіктеріне байлап қоятын болса, сол кезде ата-ана менің ойымша өте эгоистік бір әрекет жасап жатыр. Бала сол кезде ата-анаға дәлелдеп, одан құтылу үшін соның бәрін келеді. Мысалы, бір рет мен телевидениеге қатыстым, и андай бір игроман баланы шақырып келген. Игроман пәленбай миллион ұтылған клиникада емделіп жатыр. Соны мысал ретінде алып келді ғой енді. И сол айтып беріп жатыр да, неге ойын бастады? Маған дейді, жас кезінде тезірек көп ақша табу керек болды. Неге? Ата-ананың үмітін ақтау үшін. Менде всегда в голове андай картина счастья мынандай болды да, мен бір чемодан қазір ақшаны ұтып аламын, ата-анама әкеліп, міне, мен адам болдым деген сияқты.
көшейік, үй алайық, машина алайық деген сияқты. Сол үшін материалдық нәрсеге ата-аналар баланы байлаған кезде не болады? Ол бала үшін үлкен стресс болады, жаман эффект кері әсер етеді. Қайтаға соны іске асыру жаман жолдарға да кетіп қалуы мүмкін. Жаман әдеттерге де әуес болуы мүмкін. Осы екі нәрсені нақтылап ата-аналар обязательно құлақтарына құйып алсын. Оқушылар осы жерін қиып ата-аналарыңызға жіберіп қойыңыздар. Осы подкастта қиып жіберетін моменттер көп. Материал және материалды емес поддержка, материалдан жақында бізде жұмыс істейтін бір кісімен сөйлестім. Грантқа түскен. Қазір мына мойны омыртқасында проблема болған екен да. И емделіп жатыр. Сосын көзінде нашарлап кеткен. Неге деймін ғой? Анау грантқа түсеміз деп неде отыра берген ғой дейді да, диванда отырып оқиды екен сабағын. Енді қыздар өте қатты жауапкершілікпен кіріседі ғой бұған. Қатты кіріскенде сосын түні бойы диванда отырып бүйтіп оқи беретін дейді. Сонда ана мойынға нетіп отырады, сонымен көзді не? Мен айтамын. Жақын жерден біз деген құдай-ау 600-700 мың теңге кредитке телевизор алып жатыр адамдар. Парта 45 мың теңге тұрады ғой, күштісі. Парта арзан ғой. Ой, 1-2 миллионға той жасайды ғой баласына парта алып. Кредитке ал оны. Ана жерде парта ал, бір әдемі жарық ал, мәселе шешілді. Тік отырады. Ең қарапайым база. Әлем деп жатады, грантқа түсіп қой, бірақ қазір мына жақта кәдімгідей не проблема бар омыртқасында. Бүкіл желкемнен шығып жатыр. Көзіммен желкемнен. Осы жерде бір момент ата-аналарға деп ойлаймын, как раз менің жағдайым былай болды да, енді қатты бір орта таптан болған жоқпыз біз не. Бірақ осылай бізде енді бүкіл әңгіме отбасында шайда болады ғой. Бір шақырып алып, балам деді да, тоқ еді былай айта салды, мен сені грантқа ақылы оқуға түсіре алмайын деп айта салды. Өзің оқып грантқа түсесің ғой деді. Шындығын айтты да сол кезде. Анда алдаған жоқ та, типа, окей, түсе алмасаң әйтеуір түсіреміз ғой, өйтіп деген сияқты да, кредит алып болса да деген. Кредит алып болса да деген әңгіме айтқан жоқ та. Но айтты, что өзің бірақ 10-шы сыныптың басында айтты. Және 10-шы сыныпқа дейін жаздың басында айтты. 2 жыл бар. 2 жыл бар. Солай ескертіп айтты да. Яғни егер түсе алмай қалсаң ештеңе етпе, мен кішкене абыройым бар, разнорабочий болып жұмысқа тұрғызып бере аламын деп айтты да. Мен бірақ ол жұмысты бір күн барып істеп көрдім. Сондай бала алдым да. Содан кейін сабақты қатты оқып кеттім. Жұмыс істеп көрдім, кәдімгідей бір күн бойы жүрдім, кәдімгі тегін жұмыс істедім, жаңа айттық қой, стажер. И ол жұмыс маған қатты ұнамады. Маған келмейді деп айтсам болатын шығар. Яғни мен кішкене физикалық бір сәл әлсіздеу болдым да, ерте барған себепті. Ұнамады. Одан кейін мен баспен жұмыс істеуім керек екен ғой дедім да. Бұрынғы изначально вопрос, яғни жаңағыдай жесть вам стыд дейміз ғой жерде. Анау маған не пойдет, короче, оқуым керек деген ойдым да. Айтқым келген дүние, бір алдын ала ескертілдім. Одан кейін екіншісі ұсыныс алдым. Саған не жасай аламын деп қойды сұрақты. Қазір не істей аламын деп ше. Бар мүмкіндікпен? Иә, өзі оқи алмай қалғанда мен әкем негізі. Бірақ оқимын деген кезде оған отказ келген ғой жаңағыдай. Өзіңнен настойчивый болған ғой деп. Негізі моменттер да. Бірақ мені оқығанымды көріп тұрып, деп, и потом менің артымда тағы 3 адам бар ғой. И үйдің үлкені кішкене бір сондай жауапкершілік берілетін сияқты. Сен оқып кетсең, аналар оқып кетеді деген сияқты да. Сен көштің басындасың. Иә, көштің басында. Олар үшін жұрттың баласы сен болып тұрсың ғой негізі. Қарындасың өзі бойлы бар. И мен кітап сұрадым. Маған бүкіл 10-шы 11-ші сыныптан бүкіл кітабын әкеп берші деп. Әкеп беріңізші деп айттым, сіз деп сөйледім. Вот. И сол жерде Түркістаннан алдырыпты ғой кітапты. Кішкене качество сәл нашарлау болды кейде. И қызық неде, мен 10-шы сыныпта уже 11-шы сыныптың бағдарламасын білдім уже. Жақсы алдын ала. Жаңағыдай балалар қалай жаңағы 110-120 плюске таңғалуы мүмкін кейбір балалар ше, жаңағыдай. Осылар не жейді деп ше. Олар сен жеп жатқан нәрсені жейді негізі. Просто ертерек дайындалған. Яғни 10-шы сыныпта уже 11-дің бағдарламасын білетін болсаң, біріншіден сабағың 5-ке шығады. Жаңағы сен ғой, сабақтан 5-ке шығасың. Көзбен шығару деген сол жерден бастаған. Басқалар берілген жазып жатқан кезде сенде уже жауабын бір итак, мен жаттап ойлап нашарлау, бірақ логикасын біліп тұрсың деп шығара саласың. И балаларға совет, дайындықты 10-шы сыныптан бастасаңдар, даже 10-шы сыныптың жазын бастасаңдар, ешқандай стрессіз жоғары бала алуға болады. Біз дәл осы техниканы қазір өз балдарымызға қолданып жатырмыз. Әрбір жас балдар бізде міндетті түрде күнде 1 сағат сабақ оқиды. И
келесі оқу жылының программасын оқиды. әдемі. Мектепке бармай жатып бірінші класстың программасын оқиды. Біздікілер ең үлкені қызым әлі 5-те. Иә. 3-ші класста 4-ші класстың бағдарламасын оқиды. 4-ші класста 5-ші класстың бағдарламасын. Анау таблица умножения жаттау не екенін білмеген кезде біздің балдар жазда сонымен жаттап дайын болып барды. Біріншіден жаз уақыты, бос уақытты тиімді пайдаланасың. Екіншіден оқу саны жолында стресс бермейді. Иә. Өйткені сен бұлардың бәрін оқып қойғансың, түсініп қойғансың, біліп қойғансың, как будто бір жыл бойы 3 ай оқығанды бір қайталап жатқан сияқты боласың да. И мектеп былай. Стресс жоқ еще. Стресс жоқ, изи өтеді, оңай өтеді. Бәрін біліп өте жақсы техника. Оны ата-аналар мысалы ертеректен бастайтын болса, ойбай 9 ай демалды, оқыды, қиналды, 3 ай демалсын дейді. Бұл ешқандай демалыс емес, қата деградация. Біз білесіз, мен мектепте мұғалім болдым, ағылшын тілі мұғалімі. Қанша жыл мектепте жұмыс істедім, ешқашан оқушыларымды 1 сентябрь күні 25 майдағы деңгейде қалдырып кеткендей көре алмадым. Түсіп кетеді. 1.90, 2.90, 2 ай, 3 ай түсіп кетеді. Біз 25 майда соңғы рет мына тақырыпты өтіп, мынамен бітіріп, осымен жалғастыруымыз керек қой? Жоқ, біз 2 апта, 3 апта, 1 ай қайталаумен өтеміз, еске салумен өтеміз. Естерінде ма? Сөйтіп бастайды ғой, иә. Ал осы мысалға ата-ана 25 майға дейін мұғалім құдайға шүкір маған дейін жеткізіп берді. Еш болмағанда біз сентябрьге дейін или өткен жылды қайтала, сақтап қал. Немесе нормальный қабілет болатын болса, келесі жылды жайлап ала баста, кішкене бала соған дайындық болатын болса, мен ойымша күшті мүмкіндік болады. Тамаша, Нұрболат ағадан күшті кеңес болды. Енді Ереке Азеке сіздерден осы 11 сынып оқып жатқан, тапсырайын деп жатқандарға ұбт-ны мотивация болса, бір қысқа бүйтіп ох дейтіндей сөйтіп бүгінгі подкастымызды бітірсек, өйткені аяғына дейін келіп қалыппыз. 2 сағаттан асып кетті біздің отырғанымыз. Қойыңызшы. 4:30-да бастадық. 4 болса. 1 сағат 1 сағат 40 минут. 2 сағат болды. Біз айтқанға оқ дейді ма білмеймін енді. Бірақ құрметті жас түлек, құрметті абитуриенттер, оқушылар және олардың ата-аналары, бұл марафон сіздердің екеуіңіздің бірге жүретін марафоныңыз, соны ұмытпаңыз. Ата-ана балаңызды тыңдаңыз, оған барынша жағдай жасап, қолдау көрсетіңіз. Ата-ана мен бала арасында қарым-қатынаста әрдайым жауапкершіліктің 70-80% ата-анада болу керек. Қалған 20-30% бала сізді ұятқа қалдырмай, қолынан келетін істейді. Алдағы ұбт-да сәттілік, аман болыңыздар. Иә, мен мына нәрсені айтар едім. Бізде бұл ұбт-мен бітпейді. ұбт-ны жалпанда ойбай ауыр бір емтихан, бір сынақ емес, ұбт-ны мүмкіндік деп қарайық. Мүмкіндік, менің келесі бір деңгейге көтерілуіме мүмкіндік, күшті, онда мүмкіндік болса мен оны жақсы көремін деген сияқты. Енді бұл ұбт-дан кейін шектеліп қалмайды, жалпы қазірден бастап өмірдің соңына дейін ұстану керек. Менің бір қағидам бар, ол білім, рухани білім дейік. Жаңа бір нәрсе оқу немесе иманымызды нету, бұл рухани білім тоқтамау керек ешқашан. Сосын физикалық білім тоқтамау керек. Физикалық білім деген ұйқы, тамақтану, спорт бәрі кіреді ішіне, менің денеме қатысты нәрселер. Сонда білім плюс физика и тұрақтылық. Бұл үшеуі болса, және бұл білмеймін қаншаға дейін өмір сүрсе, соншаға дейін жалғасу керек. Нұрболат ағай, сізден де бір мотивация болса? Бір мотивация, оқушыларға мотивация болады деп ойлаймын. Осы подкаст соңынан дейін көрген оқушыларға, немесе ата-аналарға осы подкасттан өз түйгендерін бір жазып өтсе комментарий ретінде, және де 3 адам жамағат демекші, осы Азамат Мырзаның 3 кітабын сол жақсы инсайт жазған адамдарға сыйласақ деп отырмын. Осындай қолқа салайық. Жақсы бір бұл подкасттан бөлек тағы да кітаптан да көп ақпарат аласыздар деген үміттемін. Мен бір 2 ауыз сөзмен қосып жіберейін, сіз сыйлық беріп жатыр екенсіз. Жалпы комментарий жазып, жақсы инсайт оймен бөліскен адамдарға қосымша тағы бір сыйлық болсын. Зеге ата-аналарға бала тәрбиесіне байланысты саналы ата-ана болу өнері деген курсымыз бар. Бұл курсты сіздерге тегін сыйлайтын боламыз. Сол курсты өтіп, оқып, балаларыңызға саналы тәрбие, саналы білім беріңіздер, сол кезде балаларыңыз әрдайым жетістікке жететін болады. Тамаша. Қалай алса болады екен, соны айтып жіберсек. Былай істейміз, шарттар комментарий жазады, комментарийдің ішінде біз таңдаймыз. Сөйтіп айтасыз, мынау жеңімпаз болды дейсіз, бізге телефоның, біздің менеджер хабарласады, сіз осындай комментарий жазып жеңіп алдыңыз дейді. Курсқа тіркелу үшін Отбасы академия деген сайтымыз бар, отбасы.академия. Соған біздің менеджерлер электронды почта телефондарын алып тіркеп қояды, автоматты түрде уведомление келеді, доступ ашылады, и ата-аналар сол курсты тегін өте алады. Керемет. Мына подкасттан түйген, Осы подкасттан түйген. Осы подкасттан түйген, немесе ата-анасына осы курс керек ау дейтін 1-2 оқушы
не үшін керек екенін бүйтіп толық жазып кетсе, мүмкін соларға сыйлық жібереміз. Каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бүгін бізде қонақта болған Азамат Скаков, Ержан Мырзабаев, Нұрболат ағай және де мен Аңсаған. Аман сау болыңыздар. Бұл өмірде бір күндеріңіз екінші күнге ұқсамасын. Жеңілмеңіздер, тек қана алға, мұңаймаңыздар, адамдармен көп сөйлесіңіздер, интроверт болмаңыздар.